Армысыздар ағайын. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде спортты таңда бағдарламасы. Және бүгінгі бағдарламаның жүргізушілері менің әріптесім Айгерім Қалмұратова. Және де сегіз қырлы бір сырлы сымбатты спорт десе, жеген асын жерге тастайтын әріптесім Қуаныш Құдайберген. Бірақ Қуаныш, қараш, мен сені қалай таныстырып тұрсын? Көңіл кең болмай тұр ма, бір түсінбедім, салбырт қарап тұрсын? Кішкене көңілімнің хошы болмай тұрғаны бар енді. Не себеп, не оп қалтаң атпай? Енді өйткені бүгін әлемге әйгілі футбол жанкүйерлеріне танымал жаттықтырушы Ливерпуль жанкүйерлерінің әсіресе өте жақын Юрген Клопп өз карьерасын аяқтап жатыр деген хабарды естіп, мен көңіл күйім өте қатты түсіп кетті. Әсіресе осы Ливерпуль жанкүйерлер үшін өте өкінішті жайт. Не дегенмен 2015 жылдан бері жаттықтырып келе жатқан Юрген Клопп команданы көптеген жетістіктерге жеткізді. Міне кешегі әсерлі сәті шынында дейін өте әсерлі болды. Соңында барлық жанкүйерлерімен қосылып бірге ән шырқады. Өзім көрдім арнайы. Юрген Клопп енді біле бермейтін шығарсың. Білемін. Білесің. Ендіше тағы да бір қосып айтып кеткім келіп тұрғаны, Юрген Клопп 2019-2020 жылға FIFA-ның ең үздік тренер болған, Ливерпульді үш рет финалға алып шыққан Чемпиондар Лигасына, айта берсең жетістіктер. Тамаша, бірақ мына бейне баянға қарайтын болсам, бір қоштасудың қиынай деген ән жетіспей тұр екен. Әрине қалжың десе де істеген жұмыстары еңбегі зор екен, түсініп тұрмын, біліп тұрмын, бірақ Қуаныш, көбінесе көңіл күйді көтеретін, бір қараш экранға көрістейік, осында мен сияқты керемет контенттерді көрген дұрысырақ деп ойлаймын. The opposite of putting on a backpack normally. Oh my gosh. You just... It's right there. Басына жаңағы серуендеу үшін дорбасы ауыр болғандықтан жаңағы газдалған шарлары бар емес пе, ұшып тұратын, соны сүмкесіне іліп қойған. Не себеп? Сүмкесін жеңілдету үшін. Енді былай қарасан қызық. Қызық. Үлкен еркектің балаша осындай іс-әрекеттері езуге күлкіні келтіреді екен. Иә, оның үстіне керемет лайфхак деп айтсақ та болады. Иә, бүгінгі тақырыпқа да өте жақсы келіп тұр. Неге десеңіз, бүгінгі тақырып велоспорт жайында болмақ. Я оның рас, дұрыс, бірақ соны қазақша айтуға болмайтын беді. Велоспорт демеяқ, шайдан арба, тебу спорты десек, мені таптықса қазақша. Ол енді басқа әңгіме ғой ол? Жәрет, жәрет, қалжыңдап тұрмын. Білем ғой, әрине, я, велоспорт. Қалжыңдап болсаң, онда біз бағдарламамыз жалғастырайықшы. Жақсы. Құрыспашы болды. Иә, енді велоспорт жайында. Өзі көңіл күйі жоқ жаңаға. Ненің бапкердің кетіп жатқанына бір жылап алғаны бар енді Қуаныштың, таң атпай. Жақсы, велосипедтің қазақшасын айтып кеттік, оны барлықтары біледі. Енді шығу тарихына қысқаша шолу жасап кетсек. Иә, велосипед сөзі латын тілінен аударғанда велокс, жылдамдық, пес, аяқ дегенді білдіреді, яғни жылдам аяқ. Бірақ оның шығу тарихы жайында көптеген дискуссия бар, көптеген пікірлер бар. Негізгі дегенмен авторы неміс профессора Карл фон Дрейз болып саналады. Ол 1817 жылы екі доңғалақты шайтан арбаның скутер түріндегі алғашқы нұсқасын жасап шығарған. Велоспорттан ресми жарыс алғаш рет 1868 жылы Францияның астанасы Парижде өтті. Велоспорт олимпиада ойындарының қатарына 1896 жылы енгізілді. 1908 жылдан бастап жұптық жарыстарда қосылды. Велоспорттан олимпиада ойындарының әйелдер қатысуы 1984 жылдан басталады. Тау велосипедтермен жарысуға арналған арнайы велотрасса бойынша жарыстар 1996 жылдан өткізіле бастаған екен. Иә, дұрыс айтасын, жалпы велосипедтің ойлап табылғанына екі ғасырдан асып кетіпті. Иә, ол бүгінде ең көп пайдаланатын көлік түрі болып саналады. Иә, Қуаныш, жер бетіндегі автокөліктің саны жарты миллионға жақын болса, жуықтаса, ал велосипедтің саны 1 миллиардтан асады екен. Демек, әлемде велосипедті тұтынатын адамдар өте
көп дейін. Я, дұрыс айтасың. Көп, сен өзің қалай велосипедке? Я, мен жақсы тебем. Сен ше? Тебесің? Ой-ой, оның тарихы зор деп айтайыншы. Қайдан үйрендің, қалай үйрендің? Иә, негізі кішкенте кезінде көрші сыныптасым, мен нататын негізі деп айтып қалайсыз ба осы жерде. Төртінші сынып па, бесінші сынып па оқимыз есінде. Сонымен әкем маған осындай спорттық велосипед сыйлады. Кеттік, мен сені кешендіремін дейді ана жерде. Мен айтам, кеттік деп өзімше. Сонымен үйретеді былай-былай деп. Қайдан білейін, андағы велосипедтің ауыр екен. Өзім айдаймын деп, мынандай арық бар емес па жолдағы. Алдымдан көлік шығып қалады, сол көлікке ұрынып қалмайын деп бұрам деймін да. Ананың басы ауыр ғой. Бұра алмай жаңағы арықтың ішіне құлап, тобығым сынып. Ойбай, әрі қарай айта берсем. Қиын. Жақсы қалып кеткен еді. Романтика да бар, жарақат та бар, құлау да бар, басқасы жылау да бар. Дұрыс айтасың. Енді осы сұрақты әгерім біздің көрермендерімізден сұрап көрейікші. Құрметті көрермендер, сіздер велоспортты, велосипедті қайдан үйрендіңіздер, өз пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер. Я, дұрыс айтасың, тағы да айта кетейік, экранда көрсетілген біздің WhatsApp номерімізге, әлеуметтік желілерге жазып кетсеңіз болады. Бүгінгі сұрақ сіздерге велосипед тебуді қайдан қалай үйрендіңіз? Жаңа менкінде оқиғаларыңыз болса да жазып отырыңыздар. Бүгінгі эфирді сізбен біз болып қызықты өткізейік. Ал егер де өзіңіздің велосипедтеріңіздің сүйікті велосипедтеріңіздің қымбат болса, қандай болса? Бүгін велосипедтеріңіздің суретін жіберіңіздер және бағасын жазып жіберіңіздерші. Кімде ең қымбат екен? Соны бір анықтайық. Жақсы, енді көрек. Ендеше сіздерден күтеміз, олай болса көп созбай кезекті үлкен спортқа, үлкен тенниске өткен жасөспірім спортшымыз бар екен, кезекті бір қызықты сюжетке берсек. Мен атым Айдар Мәжіп, мен жасым 12-де, теннисті 6 жасынан бастап ойнаймын. Біз Дұрхан Евгений Игоревнемен, Дұрхан Мұхтарыл мен бұрын Грузияға бардық және қаларлық турнирлерге қатыстық. Көп бірінші және екінші үшінші орын алдым. Кішкенде кезін жаттығады бізде. Қазір бізде дайындық, халықаралық республика дайындалып атырмыз. Сол балаға үміт артамыз. Несі жағынан, ойын жағынан әдем ойын көрсетеді. Құрсат бала соңына қалай айтсам болады. Теннис кортқа шыққан кезде өз беріліп ойнайды. Беріліп ойнаған ойыншы көзі жанатты, көп нәтижеге жетеді. Соған сол бала үміт артамыз. Мен кішкентай кезінде маған анам келіп, мені тенниске апарды. Сол кезде ол маған ұнап, мен ойнайын бастадым. Ментал жағынан қарасақ, балаларымның мақсат қоюына өте сондай мақсат қоя біле алады. Денесі жалпы бұлшық еттері жақсы шығынығады. Сосын олардың тәртіпке бағынып жүрген кезде өз киімдерін бала болғандықтан өз киімдерін өздері жақсы қарайды. Стиркаға да өздері барлық киімдерін салады. Ол жағынан маған ана ретінде өте көмек үлкен. Мен өзіме қойған мақсатым балаға күн тәртібін меңгеріп, өз-өзін сенімді болып өскенін қалаймын. Сондықтан егер де ол болашақта үлкен спортсмен болайын десе, мен тек қана оны қолдап, әрқашан қолдау көрсетем. Теннис ракеткаларым өте көп. Менің ракеткаларым 4-5. Сол мен арманым ATP турнирлерде қатысып, сол жердегі Алькараспен және басқа теннисистлермен ойнау. ATP-ден Елена Рыбакина мен Бублик. Олардың характері өте мұқты және олар өз характерін көрсетуге қорықпайды. Қуаныш, мына сұраққа жауап берші. Осы спортшыға жанкүйерлерінің кесірі тиіп жатады дегенге. Қалай қарайсың? Мысалы? Мысалы, енді айтып жатамыз ғой, көп күндік веложарыстарда сондай бір жағдайлар жиі кездесіп жатады. Я, оның рас. Мысалы, 2021 жылы Тур де Франс жарысында солай болды.
Колонада кетіп бара жатқан бір велосипедші жанкердің қолына ұстап тұрған плакатын байқаусызда іліп кетіп құлап түседі. Оған лесе артында келе жатқан бірнеше спортшы құлайды. Сөйтіп, олар әртүрлі жарақат алады, кейбіреу жарыс жолынан шығып қалады. Ал спортшылардың құлауына себепші болған әйел, тергеушілер келгенше ол жерден кетіп қалыпты. Я дұрыс айтасың, велосипедтен құлаған енді жаман ғой, жаңа да өзімнің оқиғамды айтып кеттім. Қараш, қандай қорқынышты көрініс десек те болады. Бірақ осы осындай жағдайлар кейде бір спортшылардың бағын ашып жібереді. Мысалға, жоқ, жақсы ғой. Олимпиада кезінде біздің спортшымыз Александр Винокуров, олимпиада чемпионы болған осының арқасында. Енді осы жерде бақ шабама, бап шабама дегенде әңгіме. Мүмкін, енді мен жаңағы жарақатты айтып жатырым да, оңай емес, былай қарасаң жанкүйер болып тұр ғой ана жерде, қолдап дегендей, бірақ кішкене абайда болу керек, себебі жарақат, қаншама адамның жарақаты. Әрине, бұл жерде жаңағыдай арттағы келе жатқан адам алға шығып оза түсетіні, ол сөзсіз. Десе де, жаңа өзімде оқиғамды айтып кеттім ғой, аяғым сынды, соның салдарынан тепкен әрине жақсы велосипедті, айдай білгенде жақсы. Десе де, жаңағыдай оқиға ларды есіме түсірсем, кәдімгідей денегім түршігіп, сондай бір жаман сезімде болып қалам. Иә, осы жайында да Марк Твен өте керемет айтқан. Ол не деп еді дейсіз ғой? Не деді? Велосипед сатып алыңыз, еш өкінбейсіз, бірақ тек аман қалсаңыз болғаны деді. Басты сатып алыңыз, бірақ аман қалу керексіз деп тұр ғой, иә. Жақсы, құрметті көрермендер, бүгін тағы да айта кетейік, сіздерден міндетті түрде күтеміз суреттеріңізді. Мінекей, велосипедте... Бүгінгі ұранымыз. Иә, бүгінгі ұранымыз. Велосипедің болса, стартқа шық дейді. Иә, керемет ұран екен. Осы ұран жайында да жазып кетсеңіздер болады, құрметті көрермен. Бүгінгі ұранымыз қалай сіздерге? Велосипед жайында. Жалпы жаңа айтып кеттік, велосипедті айдауды қайдан үйрендіңіз? Бір кішігірім оқиғаңызды біздің WhatsApp нөмірімізге жазып жолдап кетіңіз, біз оқиық. Қал, құрметті көрермендер, біз сіздермен әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір сауалнама бізде. Экраннан алыстамаңыздар. Он үш жасымда ең алғашқы айдаған кезім, екінші рет құладым, содан кейін отырған жоқпын. Велосипед 5 жасымда бастадым. Теуіп, велосипед негізі жақсы ғой, ол физический развитияға жақсы. Кішкене кезімде отырғам, қазір де тебем. Көп құлағам, ондайда болады. Велосипед кезінде тепкем, кішкентай кезімде. 6 жасымда әкем Орленок деген велосипед болатын. Сол алып берді, сол кешкісін артынан жүгіріп жүріп үйретті. Сол бір 2-3 сағаттың ішінде үйреніп кеттім. Ал қуаныш, жаңа енді өзім кішігірім айтып кеттім. Бізде көрермендерге жауап берейік. Біз өздерінен сұрап жатырмыз ғой, қашан велосипедті үйрендіңіз деп. Мен де айтып кеттім. Сен неге айтпай отырсың? Мен шынымды айтсам, велосипедке қашан отырғаным есімде жоқ. Соған қарағанда бала кезімнен жақсы тепкен сияқтын велосипедті кішкентай кезден уақыттарым да болмаған екен. Мәс, саған не дейді? Мен өзі сондай бір істі бастасам, өте ұқыпты жасайтын адамын. Бірақ жанындағы бір досымның құлағанын білем. Екеуміз ол кезде велосипедтің цепі дейді ғой, шынжыра жоқ. Мәс, саған. Менде де, ода да. Сонымен екеміз жоғары төбеден төменге қарай құлдилап. Сонымен екеміз жарысып бара жатырмыз. Бір кезде досымның алдына мынандай тас шықты да, сонымен соған дөңгелек соғылып, дөңгелек қайылып, ішіне кіріп, сонымен қатты сондай бір қауіпті жағдай болған. Болды, қуаныш, осы жерден қауіпті нәрселерді айтпаш. Сол кездегі біздің неміз, қызығымыз, сол кездегі балалардың қызығы, ешқандай да әкешеміз білген жоқ. Қалай сонда? Жарақат болмады ма не? Жарақат болды, бірақ білдіртпей үйіне барып ұйықтап қалған. Тамаша. Өткен енді сол кездер сондай заман болды ғой. Кешеңе білдіртпей барлық ауыртпалықты қандай жарақат алсаң деп, өйткені өзіңе қарсы. Өйткені велосипедті тебуге рұқсат бермей қояды десеш. Велосипедке тебуге рұқсат бермегеннен кейін үндемей ғана жылы жауап қоя салды. Енді ойлаймын, бұндай оқиғалар біздің барлық көрермендеріміздің басынан өтті деп.
себебі кішкентай кезімізде әрине бірі кішкентай кезінде үйреніп жатады, бірі есейген кезде деген сияқты. Сол себепті жа өзімізде болмаса да, жаңа айтып кеттім, көршімнің велосипедін айдадым деп, сол себепті осындай қызықты оқиғаларыңыз болса, тағы да жіберіңіздер бұйырса. Иә, тағы да келесі кезекте хаттар келген екен. Тамаша. Көрермендерімізден. Менің атым Жанар депті, 20 жасым 39-да дейді. Мә. Өкінішке қарай, бірақ мен велосипед тебе алмаймын дейді. Үйренгім келеді, қызғам дейді. Құрметті Тамаша. Жанар ханым, ендеше ешқандай істің ерте кеші жоқ, сондықтан қанша жасқа келсеңіз де, дәл қазір, дәл бүгінгі эфирден кейін шығып, бірден велосипедке отырып, үйренем десеңіз, өзіңізде қалауыңыз болса, бірақ күнде үйреніп шығуға болады. Сондықтан қайтпаңыз. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Не деген мотивация мынау? Иә, тамаша. Тағы да бір сәуле есімді көрерменіміз өз хатын жолдапты. Мені велосипед айдауға үйреткен әкем дейді. Қанша жасында екен жазбап бекен? Жазылмаған екен, өкінішке орай. Қай жасыңызда бастадыңыз, сондықтан міндетті түрде жазып кетіңіз. Және де жаңағыдай қызықты оқиғаңыз болса, құлаған болсын, немесе суреттеріңіз болса, жіберіп отырыңыздар. Иә, негізі қыз балаға көбінесе әкелер үйретеді көп нәрсені. Бірақ бағана сен айттың ғой маған велосипед үйрен. Мен сенен де сондай жауап күттім. Менің әкем осында үйретті деп. Енді жоқ, көрші бала осып кетті, әкемнен дейінші. Иә. Иә. Енді әйгерім, өзің қазір велосипедті көп тебесің бе? Әрине, аптасына 3 рет десем болады. Қой, шынымен. Иә. Сонда қанша уақыт тебесің? 1 сағат. Сонда 1 сағат бойы. Жұмысқа жаяу велосипедпен барып келесің? Жоқ, мен 1 сағат бойы еш жерде қозғалмай, бір орында велосипед айдаймын. Тебетінің тренажер велосипед екен ғой. Иә, енді қараш, жаңа құлағаннан кейін, мен қазір жасында айтпай қойын енді, бірақ осы жасыма дейін, содан кейін кәдімгідей шошып қалдым ба, қорқып қалдым ба. Тек қана тренажер велосипед. Тек қана тренажер велосипеді, ешқашан отырған емеспін. Мынандай велосипедке қорққаннан кейін, енді қазір оны келген қонақтарымыздан сұраймыз, қалай ол қорқынышты жеңу керектігін. Мүмкін отыра салып айтып кетуім керек шығар. Ал тренажер залында біріншіден ол денсаулығыңа өте пайда. Құламайсың, одан жарақат болмайды, қуаныш. Оның үстіне дене бітімің, мүсінің әдемі болады дегендей. Иә, саған қарап тұрып, сен де айтуға болады, күнде велосипед тебетінің. Түф, рахмет, көріп тұр ма? Сондықтан ешқашан тастама, иә, тренажерді ешқашан тастама, тек қана велосипедпен емес, басқаларында айналысып, өзіңнің мінсіз қалпыңды әрқашан сақтап қал. Осындай саған тілек бүгінгі. Рахмет, көп көп. Пайдалы мен үшін бір пайдалы сеннен кеңес болды, сол себепті, ал құрметті көрермендер, сіздерге де пайдалы кеңес болсын деп, пайдалы кеңестер айдарына кезек береміз. Сіз жүгірумен айналысасыз ба? Жүгіруге қандай аяқ киім таңдағаны дұрыс? Бұл жөнінде мен, Бағдат Өсерұлы, жеңіл атлетиканың спорт шебері, аяқ киім жайлы кеңес беремін. Жүгіруді енді бастап жүрген адамдарға мынандай аяқ киім алуға кеңес беремін. Себебі қазір өндірушілер жалпы аяқ киімнің табанын қалың және биік қылып шығарады, өйткені бұл аяққа жақсы тұрақтылықты және де аяқтың қозғалмаушылығына жақсы әсер етеді, және де аяқта жалпы ыңғайлы тұрады. Сол себепті өндірушілер сіздерге осындай аяқ киімнің түрін ұсыныс етеді. Бұл жүгіруге арналған. Жүгірумен тұрақты айналысып жүрген адамдар мынандай аяқ киім таңдауы қажет. Себебі бұндай аяқ киімнің табаны тығыз, серпініс әсері өте жоғары, және де аяқтың бүгілуіне өте ыңғайлы. Сондықтан да осындай аяқ киім сіздерге дайындыққа жақсы көмек болады. Сіз мұны бейбітшілік үшін жасайсыз ба? И сіздер үшін. Әйелдер құқығын қорғау үшін бе? Жүгіріп жүрген, бірақ өз нәтижесін арттырғысы келетін спортшыларға осындай аяқ киім ұсынамыз. Себебі біріншіден, бұл аяқ киім өте жеңіл. Екіншіден, бұл аяқ киім табанында карбондық пластинасы бар, қазір көрсететін боламын. Бұндай карбондық пластинаның арқасында біздің аяғымыз өте қатты серпініс күшіне ие болады, және де басқан кезде біздің аяғымыз одан бетер тез жүгіреді. Жап мырза, мен сізбен, тоқтай тұрыңыз. Ал енді мен жалғыз емеспін, бір топ адамдармен.
мұндай аяқ киім жалпы өзіңіздің жетістігіңізді одан бетер арттыруға көмектеседі. Мен сіздерге әрдайым пайдалы кеңес ұсынуға әзірмін. Келесі кездескенше. Қуаныш, өзің білесің, я? Біздің елімізде велоспорттың беделі әжептері жоғары екен, е? Иә, әсіресе көпкүндік веложарыстарда Астана командасына жанкүйер болып, жеңіске жетіп жатса, бірге қуанып, сүрініп жатса, сәл мұңайып қалатынымыз да бар. Иә, дұрыс айтасың, шіркін, әсіресе көп футболкалы жігіттер, жеңімпаздар, жеңімпаздар тұғырына көтерілгенде қуаныштан шегіміз жарылып кете жаздайды деп айтсам да болады. Иә, өз жанкүйерлерінің қатарында осындай керемет сымбатты сұлулар болғанда біздің неге командамыздың мүшелері жеңімпаз атанбасқа? Соны айтам да. Біздей қыздар сіздердің жанкүйерлеріңіз болып тұрған кезде міндетті түрде жеңіске жету керек. Ендеше кезекті осы спортқа арнайы, біздің Астана командасына арнайы түсірілген бейнематериалға кезек берсек, мүмкін сенің сүйікті спортшыларыңды бір көріп қалуымыз да мүмкін. Тамаша, жақсы, онда назарымыз экранда болсын. Жасым 53-те болғанымен жүрегім 25 деп соғат дейді Шәміл Ерболсынұлы. Саналы ғұмырын әскер қызметіне арнаған, отбасылы, бала, шағалы. Қазір зейнеткер, 45 жасында өмірі түбегейлі өзгерген. Қалай дейсіз ғой, ол сүйікті ісімен айналса бастады. Шайтан арбаны өмірінің мәніне айналдырып, қазір оны қасынан бір сәтке де тастамайды. Алматының өзінде бірнеше осы велоклубтар бар. Мен сонда тұрамын, тіркелгенмін. Енді ол енді мына денсаулыққа, мына салауатты өмір сүруге өте жақсы дүние. Сондықтан мына өздеріңізді көріп отырған шығарсыздар, жүрген шығарсыздар, мына қаланың ішінде өте велосипедпен жүрген жастар көп. Соған өте қуаныштымын. Қазақстанның солтүстігі мен оңтүстігін велосипедпен аралап үлгерген, артта еңсерілген қаншама шақырымдар. Болашаққа да көз тігіп, жол салып отыр. Мидалада жалғыз қалған сәттерін есіне алып, басынан өткен оқиғалармен бөлісті. Астанаға барам дедім, велосипед. Әйелім айтты, барамайсың, жете алмайсың. Мен оған қарамай, жаңағы жолға шығып кетіп, 8 күнде Астанаға жеттім. Әйелім айтты, қасқыр сен жеп қойды, мен айттым, қасқыр мен емес, мен қасқырды жеймін деп. Келесі жылы ұлы жеңіске 80 жыл толады. Айтулы датаға орай Шәміл Ерболсынұлы велосипедпен Ресейдің Твер қаласына барып, Большие Перемерки мемориалдық кешенінде жерленген. Ұлы жеңісте ерлікпен қаза тапқан атасының басына барып, тағзым жасап қайтқысы келеді. Алматыдан Твер қаласына дейін велосипедпен барып келу үшін толық 2 ай кетеді екен. Бұл Sunday Bike әуесқой велоспорт командасы. Құрамындағы велошабандоздардың қарасы әртүрлі. Жасы да бар, жасамысы да жоқ емес. Sunday Bike ұжымының сапы жан жаққа жүре береді. Демек жүрмеген жері баспаған тау қалмаған. Қазақстан түгілі шетел асып, жат жұрттың да тас жолын тоздырып жүрген жайы бар. Бастысы нәтижелі. Жүлделі орындардан көрініп, жеңіс тұғырына бірнеше мәрте көтерілген. Енді жарысқа балырып, орын алып, бұл Қазақстан бойынша чемпионатта бірінші орын алдым Байқоңырда. Иә, Таразға барып, үшінші орын алдым сол кезде. Тренеріміз Евгений Александрович, өте тәжірибелі маман. Кезінде Астана про тим командасына қатысқан, талай жүлделер жеңген кісі. Сол кісі бізді жаттықтырады. Қазір команда жиналу үстінде, бас аяғы түгенделген соң үлкен Алматы көліне және Медеу арқылы Шымбұлақ кешеніне қарай көтеріледі. Бүгін бізде сенбілік ұзақ тренировка болады. Келесі аптада Шымбұлаққа жарыс болады. Соған дайындық үстінде вот. Бүгін Мабай көшесімен жоғары көтеріліп, қайтадан Медеуге, ары қарай Шымбұлаққа қарай барамыз. Велоспортшы атану қиын емес. Кез келген жастағы адам айналыса алады. Денсаулығында кінәрат болмаса, жас талғамайды. 87-дегі ер азамат 100 шақырым велосипед айдап, бізбен бірге жастармен айдап келеді. Велоспортшы боламын деп беліңізді бекем байласаңыз, біраз шығындалуға дайын болыңыз. Анау айтқандай, арзан спорт түрі емес. Велокомандаға қабылдану үшін кәсібиден бөлек әуесқой велошабандоздардың өзі кем дегенде 5-6 миллион теңгеге керек жарағын алады. Мысалы, Рустамның қазіргі айдап жүрген велосипеді 5 миллион теңге тұрады. Пинарелло, итальян шығарған велосипед, бұл қазір жетір. Оның бағасы 7 миллион айналысты. Артымда тұрған велосипед
бұл Алматы қаласының бір бөлмелі пәтердің құнымен пара-пар келеді. Сандебай командасының мүшелері үлкен жарысқа дайындалып жатыр. Алдағы мақсат – квалификациядан сәтті өтіп, Азия чемпионатында бақ сынап көру. Аталмыш спортта жүргендердің киімі де қызық. Денеге жабысып тұрады, басына міндетті түрде каска кию керек, көзге желден, шыбын-шіркейден қорғау үшін көзілдірік, аяққа баусыз, тағасы қатты, табаны кедір-бұдыр бәтеңке киеді. Аталған киім-кешектің құны 1,5 миллион теңгеден асып жығылады. Ең басты мәселе мені велосипедке отырған кезде орындық сіздің жамбасыңызды қажамау үшін мені осындай эргоконтактіні жасалған памперстер алған дұрыс. Велоспорт Қазақстанда Александр Винокуров арқылы танымал болды. Астана Қазақстан ұлттық құрамасы еліміздің брендіне айналды. Бүгінге дейін бірнеше мәрте Қазақстан шетел турларының жеңімпазы. Астана Қазақстан командасы биылғы маусымда да керемет өнер көрсетуде. Жақында Венгрияда өткен турда Марк Кавендиш бастаған топ екі кезең бойынша үздік нәтижеге қол жеткізіп, Астана Қазақстан командасы екінші орынға табан тіреді. Әгерім осы велоспорт жайында бір қызықты сұрақ қойыншы, қызықты ақпарат десек те болады. Оның алдында саған сұрақ, велоспортшылар неге аяқтарының жүнін қырып тастайды деп ойлайсың? Жарысқа шығар алдында. Ондай да бар ма? Бірінші рет естірім, мүмкін бір әдемі таза болу үшін емес пе? Жоқ, өте қателесің, ол қыздар ғой, енді әдемі таза болу үшін қырып тастайды. Ал велоспортшылар жарысқа шығардың алдында әтейгілеп қырып тастайды, неге десеңіз, ол жылдамдыққа әсер етеді екен. Мәсі саған, солай ма? Иә, егер қырып тастаса, велоспортшының жылдамдығы едәуір артады екен. Мә, қандай күшті бұл ақпарат, енді қызықты екен, біздің көрермендеріміз не айтады екен бұл жайында, білдіңіз бе? Бұл жайында жазып кетіңіздер? Иә, жазыңыз міндетті түрде, жайында жазып жатқан Қуандық есімді көрерменіңіз бар екен, Қуандық Сыранов, жұбайым Мадина екеуміз, велосипед тепкенімізге 4 жыл болды дейді, қазір профи деңгейге жетіп қойдық дейді. Тамаша, керемет, қарашы, жұбайыммен бірге осылай шынығып отырады десекте болады, бірақ қазір сондай деңгейге жетіпті. Тамаша. Айсұлу деген көрерменіміз жазып жатыр екен. Құрбыларымызбен жексенбі сайын саябақтарға барып осы велосипед тебеміз дейді. Ендеше Айсұлу, әр жексенбі ұмытпаңыз. Мүмкін біздің спортты таңда бағдарламасының көрермендері де бірге қатысып, сіздермен бірге шығу мүмкін. Я, Қуаныш, өзің білесін, біздіңде спорттаңда бағдарламамыздың режиссері Мұрат. Мұрат мырзамыз велосипедті қатты жақсы көреді деп кенді. Я, әуіз қой, велоспортшы. Я, жұмысқа да сол велосипедпен келетін көріп тұрамыз қой біз. Тау тастың барлығын аралап жүреді. Сондықтан құрметті режиссер мырза, қанатыңыз талмасын, аяғыңыз шаршамасын, осылай велоспортты насихаттап, алдағы уақытта үлкен веложарыстарға қатысып, жүлделі болуыңызға тілектес біз. Ал біз қолдап жанкүйер болып келетін боламыз, міндетті түрде құрметті көрермен тағы да жіберіңіздер қызықты оқиғаларыңызды. Ал дәл қазір біз спорт жаңалықтарына кезек береміз. Ұлттық құрама көшбасшысының бірі Милад Кареми Өзбекстан астанасы Ташкентте өтіп жатқан спорттық гимнастикадан Азия чемпионы атанды. Спортты дамыту дирекциясы баспасөз қызметінің хабарлауынша, Милад бұл додада ең көп ұпай жинаған, биылғы сары құрлық додасындағы үшінші жүлдесіне қол жеткізген. Айта кетейік, ол осыған дейін көп сайыспен еркін жаттығуда күміс медаль еншілеген еді. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Бір жағынан қазақстандық гимнастиканың даму әлеуетін көрсетіп отыр. Әрине болмашы қателіктер болды, бірақ бар шеберлігімді салып аянып қалмадым. Сенім артқан барша қазақстандықтарға алғыс айтамын. Алматыда Медеу шатқалында дәстүрлі денсаулық баспалдағы 2024 жүгіру жарысы өтті. Сайысқа 7 жастан бастап, 70 жасқа дейінгі әуесқойлар қатысып бақ сынады. Біз бүгін осы неге 45 ұлан болып келдік,
Яны жасылан мектебі өзіміздің мектебіміздің және өзіміздің абыройымызды көтеру үшін. Мен осы спортты қуалай отырып, өзімнің денсаулымды жақсартып, және де зиянды әдеттерден бас тарта отырып, мен спортпен шұғылданамын. Алматылықтар үшін баспалдықпен жүгіру әр көктем сайын тағатсыздана күтетін игі шара. Осы жолы 200-ден астам алматылық пен қала қонақтары қатысушы ретінде тіркелген. Өз кезегінде жүгірушілер 100, 200, 300, 500 және 842 баспалдықпен жүгіруден бақ сынады. Мен 64-темін. Скандинавияға қатысқаныма бір жыл болды. Денсаулыққа өте пайдалы. Марафондарға шығып жүрмін. Медеу үшін бұлаққа шығы, 10 километр неде қалада болғанына шығам. Осы баспандыққа бірінші раз келіп тұрым, бірақ эмоциямыз күшті болып тұр. Бәріне денсаулық, осындай спортпен айланысқанға қатысыңыздар адамдар деймін. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтар, дипломдармен марапатталды. Бұдан басқа түрлі номинация бойынша белсенді қатысушылар естелік сыйлықтар алды. Аударыспақтан жастар арасында Қазақстан чемпионаты аяқталды. Жарысқа 18 бен 20 жас аралығында 178 балуан қатысты. Республикалық біріншіліктің қорытындысы бойынша жеңімпаздарға Қазақстан Республикасы спорт шебері атағы, ал жүлдегерлерге Қазақстан Республикасы спорт шеберлігіне үміткер атағы берілгендіктен әрбір кездесу тартысты өтті. Сондай-ақ ерекше көзге түскендер ересектер құрамасына алынып, биылғы көшпенділер ойындарына қатысуға мүмкіндік алды. Бір кездері аударыспақтан Түркістан, Қызылорда облысының спортшылары өзгелерге жүлде ұстатпай жүрсе, қазір өзге аймақтың балуандары да жүлденің жалына жармасып, мықтылармен деңгейлес болып қалғанын аңғаруға болады. Яғни аударыспақтағы бәсекелестіктер ғана емес, балуандардың шеберліктері де арта түскен. Жалпы даму деңгейі осы еліміздің ішінде жылдан жылға жоғарылап келеатқан көрініп отыр. Өйткені осы уақытқа шейін, мысалы, әр облыстың қатысуына мән беретін болсақ, қазір енді облыстардың барлығы қатысып, бұның сапасына мән беріп жатырмыз. Яғни осы аударыспақ спортының техникалық жағы бар, спортшылардың әлсіз айналарының дамығаны көрініп отыр. Тақымы мықты білікті жігіттер арасындағы біріншілік 3 күнге созылды. 9 салмақ дәрежесі бойынша жеңімпаздар анықталды. 52 келі салмақта Түркістан облысының балуаны Ұланбек Қыдырбек топ жарды. Алдымен ақтөбелік Аслан Ұлғайсынды айқын басымдықпен жеңген ол, одан кейін батыс қазақстандық Бекзат Ахметжанды тізе бүктірді. Ал жартылай финалда тағы бір ақтөбелік балуан Асылхан Аясханұлынан айласын асырды. Финалда маңғыстаулық Бақытжан жеткізгенмен кездесіп, тартысты өткен кездесуде қарсыластар бір-бірінен айласын асыра алмады. Қосымша уақытта да есеп ашылмай, спортшылардың салмағын өлшеуге тура келді. Ережеге сәйкес, қай спортшының салмағы жеңіл, сол жеңіске жетеді. Таразыдағы қарсыласынан 300 грамм аз салмақ көрсеткен Ұланбек Қыдырбек чемпион атанды. Жаттық тіріп жүрген Жүсіп Тархан ағайығы шадырада кеп, ауылдан әкбет жаттық білеміз. Ермеге рахмет зорға кеп, бізге үйретіп құдай қаласа, қолда көрсеткен рахмет. 57 келеде ақтөбелік Нұрталап Кәрім чемпион атанса, 62 келеде түркістандық Сүлеймен Тұрдықұлов топ жарды. Сондай-ақ 68, 74 және 82 келі салмақтарда Жамбыл облысының балуандары басымдық танытып, биылғы біріншіліктің чемпиондары атанды. Олар Ринат Байқоңыров, Бекарыс Мұхтархан және Сүндетәлі Амантай. Жарыс қорытындысы бойынша жеңіске жеткендер Қазақстан жастар құрамасына алынып, биылғы Азия чемпионатына қатысу мүмкіндігіне ие болды. Құрметті көрермен, спортты таңда бағдарламасының бүгінгі қонағы Айдос Баширов, Сандай Байк әуесқойлар клубының мүшесі. Иә, тамаша, қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Сіздер жалпы, біз енді жұмысқа таңғы 4-тен бастап тұрып аламыз. Сіздер қаншада тұрасыз? Сіздер 4-те тұрсаңыз, біз де сол шамада оянамыз, жуынып, шайынып, таңғы асымызды ішіп, жаттығулар сағат 5:30-6:00 уже басталады. Тамаша. Ал қанша жасыңыздан бастадыңыз? Қанша жасымнан? Мен дұрыс 30 жасымнан бастадым. Қазір 33-темін, бұл сол ковидтен кейінгі жылы болатын. Әр түрлі спортты қарап, осы велоспортқа қызыға бастадым. Не себеп? Не себебі қалада көптеп сол ковидтен кейінгі кезеңде вело
шабандоздар пайда бола бастады. Әдемі спорт, әдемі велосипедтер, Әл-Фараби көшесі мен кетіп барған кезде әде керемет көрінеді бір. Енді сізге қарап, велоспорттың пайдасын да айтуға болады, құрметті көрермен. Мен сізді, мысалы, келген кезде 33-те деп айтуға қимадым. Велоспортпен айналысқан, жалпы спортпен айналысқан әрбір адамның осындай дене пішімі, түргелбеті бір ерекше болып көрінеді. Өз жасына бір жаста болып көрінеді. Сондықтан велоспорт тастамаңыз. Негізі тастайтын ойымда жоқ. Құрдас мекенсіз, Айдос. Сіз сияқты менде әдем болғым келіп тұр. Тағы да бұдан да асып деп айтайыншы. Негізі енді білесіздер ғой қандай екенімді. Жалпы велоспортты қыздар болсын, жігіттер болсын, ол бөлінбейді ғой. Жалпы. Жалпы бөлінбейді, бірақ жарыстар кезінде топтық этаптардан бізде енді әуесқойлардың арасында бірге жүреді. Бірақ тумба дейміз ғой, бірінші, екінші, үшінші орынды белгілеген кезде қыздарға бір бөлек, ұлдарға бір бөлек. Ал қазіргі Қазақстандағы велоспорттың жағдай жайында айтып кетсеңіз. Енді соңғы олимпиаданы бағындырған Александр Винокуров ағамыз бар. Содан кейін қандай жас спортшылар, жұлдыздар бар? Бізде бәрімізге белгілі Винокуров. Винокуров ол бүкіл қазақ семьясы білетті бөлейм. Винокуровтан кейін қазір Алексей Луценко жақсы нәтижелер көрсетіп келеді. Мысалы, Азия ойындарын женді Луценко, Федоров бірінші екінші орынды алды екеуі. Федоров жас талант деп айтсақта болады. Қазір мысалы Италияда Джиро д'Италия деген топ үлкен әлемдік сондай жарыс өтіп жатыр. Өкінішке орай Луценко бізде жақсы келе жатқан жет. Ауруына байланысты жарыстан шығып қалды. Мысалы, сырқаттанып жалғастырамады. Командамыз бірақ сонда да әлі қатысуда. Бірінші ондықта біздің командан мүшесі бар. Алда Тур де Франс, Астана Про Тим жақсы нәтижелер көрсетеді деп ойлаймын. Ал Қазақстан олимпиадада мысалы уже 3-4 лицензия алып қойды. 5 лицензия алды. Бесеудің енді сон біздің басты үміткер ол сол Луценко, Федоров, Шоссейный дейді, сол бағытта алтын алады деген, алтын болмасадың үштікке кірет деген үміт бар. Енді өзіңіз 30 жаста бастадыңыз, 3 жылда осындай жетістікке жетіп отырсыз, ол деген өте үлкен нәтиже шынында айтқанда. Енді алдағы уақытта ұлттық құрамаға бір бақ сынап, өзіңізді сынап көргіңіз келе ме негізі? Ондай ой бар ма? Ұлттық құрама ол проф бөлікті. Бізде көбіне әуесқойлық. Мысалы, жақында осы Алматы қаласында әуесқойлары арасында мастер сейті. Әуесқойлары арасында Азия біріншілігі болады. Соған өзімді сынап көрсен болады. Соған отборочный этаптар болады, қазір содан өтіп, сол жарысқа қатысуға болады. Егер ол жерде жақсы нәтижелер көрсетсең, ол әлемдік деңгейдегі жарыстардың бірі мысалы. Тамаша, осы жерден әңгімемізді доғаратып, жігіттер құрметті көрермен, Айдос бірге таңғы жаттығуды тамашалап, бірге шынығып алсақ, иә, құрметті көрермен, әңгімемізді кейін жалғастырамыз, таңғы жаттығуға кезік береміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, сіздермен таңғы жаттығу айдары. Деше кеттік. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4, 5. Өте керемет. Келесі жаттығымызда да екі қолымызды берге қойып, алды қарай бүкіріп және артқа қарай шалқаямыз. Бұл біздің арқа және көкірек тұсы бұлшықеттерімізге арналған жаттығулар. Дайынсыздар ма? Неше бастаймыз? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша. Келес жаттығымызды жасау үшін екі аяғымызды иық деңгейінен алшақ ұстап, қолымызды айқастырып, оң аяғымызға және сол аяғымызға қолдарымызды жеткіземіз. Түсінікті ме? Ендеше кеттік. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, асықпаймыз, жеті, сегіз, тоғыз, он. Жарайсыздар. Біздің соңғы тапсырмамыз кішігірім кардио. Ол үшін біз екі қолымызды көкірек тұсымызға қойып, бір-бірімен қапсыра ұстап, жартылай отырып, жоғары қарай секіреміз. Түсінікті ме? Ендеше бастаймыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш, төрт, бес, асықпаймыз, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша, достар. Бүгін біздің сіздерге дайындаған жаттығулар легі осымен тәмәм. Сіздермен бірге болған мен Ерасыл Тасболат, және менің көмекшілерім Бердібек пен Айнұр. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар! Айдос, енді әңгімемізді әрмен қарай жалғастырайық. Негізі көп күндік жарыстар таулы жерлерде болып жатады. Сол кезде спортшыларға қандай да бір талап арнайы қойыла ма? Арнайы талап дегенде бұл көп күндік жарыстар, ол біріншіден адамның шыдамдылығын тексеретін жарыстар болып саналады ғой. Мұнда уже дәрігерлік штаб қосылады, тамақтандыру жағынан барлығы, я команда ретінде бәрі бірге жұмыс істеу керек. Егер мысалы сен бір этапты ұттың, ары қарай тағы 20 этап бар мысалы, 20 этапты өте алмасаң, онда ешнәрсені жеңе алмайсың. Енді мен бір қызықты сұрақ қойыншы, бағана эфир барысында айттық, велоспортшылар аяғының жүнін қырып тастайды дейді. Иә. Yeah. Ол ырымба әлде шынымен де ол көмектеседі ме жылдамдыққа? Менің бір ойым ғой, қыз ретінде деп айтайыншы, надо менің шашым сияқты шаш болса екен бір жөндеймін да, кедергі жасайтын. Енді соңғы оны алып тастап, қандай бір көмек? Қазір ол біріншіден аэродинамика. Көптеген тәжірибелер жасалған, мысалы 20-30 километрге 30-40 секунд жеңуге болады. Мәссаған, шынында? Иә, шынында болады. Ол ваттпен есептегенде, мысалы күштің несімен 5-10 ваттқа дейін жеңуге болады. Ол әрине жүрген жерге байланысты, сіз тауда болса, онда аэродинамика сәл нашарлау жұмыс істейді, ашық жел бар жерде қарасаңыз, онда басқаша болады. Ол шынымен көмегі бар, ол бірінші не үшін алатынында, екіншісі больше эстетика. Жабысқан киім киіп, аяқтар жүн-жүн болып тұрса, онда әдем болу үшін деп, онда мен дұрыс айтыппын. Енді өзара спортшылардың арасында, мүмкін осы велоспортшылардың арасында ырым бар ма? Мен негізінде осы негізі ырым деп ойлағам. Жоқ, бұл ырым емес, бұл күшке болшы келеді. Ырымдар мысалы бізде командада тренеріміз Сладков Евгений Александрович. Біз мысалы жаттығудан кейін бір кафеіне барып таңға шығып отсақ, шлемді көпсі столға қояды. Қоюға болмайды дейді. Енді ырымдар көп, негізі әрбір адамдарда. Мен өзім ырымға сене бермеймін. Енді тренер айтқан екен, қоймауға тырысасың. Бір мынандай бір қызықты оқиға болды ма? Жаңағыдай аяғын тазарту керек дегенге тағы да келінбейлі отырды. Бір жарыс келдік.
үлгермей қалған кездері болды ма тазалап, сол уақытта бар ма қыратын нәрсе деген нәрселер? Әуесқой жарысқа да сондай талап қойылады ма? Жоқ, талабындай талап жоқ, ол адамдар өздері жасайды. Өздері жасайды. Біреу жасайды, біреу жасамайды оны, әргім артылы қарайды оған. Сіз қайсына жатасыз? Мен бірінші тазаламайтынға жататын ем, одан кейін тазалайтынға жатып кетсін. Өйткені көмегін түсіндіңіз ғой, ә? Көмегінен бұрын ол осы сообщество бар ғой, вело. Адамдардың барлығы көз қарасы бірдей бола бастайды. Басында, я, мен ойлаймын, не үшін жасалынады, ер адамға бір түрлі ғой деген сияқты. Осы вело индустрияға көп жақындағаннан бастап, мысалы, ол велосипедтердің түрінен де басталынады. Мысалы, ең бірінші сен ең қарапайым велосипед аласың. Одан кейін велосипедіңді жеңілдеткін келеді. Ол аэродинамичны болу керек. Бастаян оған үстінен алып отырасың заттарды. И каждый деталь, ол мысалы, сен біраз ақша құртасың. Өте қымбат спорт. Біраз ақша құртасың. Ал мұнда сен ақша құртпай-ақ, тағы күш аласың да, соған қарасаң. Сонда ақсы жай ғана тазалып тастау. Қырыш. Қымбат деп отырсыз ғой. Сіздің өзіңіздің велосипедіңіз бар. Бар. Қанша тұрады? Шамамен. Менде екі велосипед бар. Біреуісі тренировочный үйде тұрады. Менде станок деген бар. Велостанок сода тұрады. Ол алюминиевый, 500-600 мың шамасында. Екіншісі сыртқа айдайтын. Мен өткен жылы алдым. Оның бағасы 4,5-5 миллион тұрады. Мәссаған. Ал енді дәл қазір велосипедтерін, суреттерін көрсеттек, кішігірім сізге бір ойын болсын, е? Сол велосипедтерін түрінен қарап, суреттен, бірақ негізі көрімендерім шертті ол суретті. Бағаларын шамамен айталас па? Мынау осындайға арналған, мынау жаңағы жай үйде жаттығу үшін, ұғу үшін деген сияқты. Суретті қойсақ, көрсеттек. Көрейік. Неке? Біздің көрімендеріміз на суреттерді жіберген екен. Қазір шықсын. Мінекей. Көрініп тұр ма сізге? Мына жерден қатты көрінбейді. Былай қарасаң, жайынт велосипед деп ойлаймын, алюминиевый. Бағасы шамамен сол 500-600 мыңға барады. Таппадыңыз, 150 мың теңге тұрады екен. Онда моделін қарау керек. Арнұр есімді көріменіңізге рахмет көп-көп суретіңіз үшін. Басқа да жаңа сұрағым келген. Жаңа айттыңыз өзіңіз екі велосипедім бар деп. Лақабаттар бар ма? Қоясыздар ма сіздер ондай? Мен қоймайым, негізі қоятындар бар шығар. Енді бар ғой, ласточка деп жатады біреулер. Енді велосипедті біз қатты қараймыз. Мысалы, тренировка барып келесің, жаттығудан кейін оны жуып шайу керек. Мысалы, соны ласточка моя деп тұрып бейдіп. Көлікке қалай қарайсың, тура солай. Мен көлігіме олай қарамайым. Енді дұрыс қой. Бірақ маған бұлай айтыңызшы, бұл әуес қой деп айтып кеттік. Жаңа жеке басқа да бір жұмыспен айналысас па? Я, мен бұл тек қана как спорт ретінде. О, бер ретінде. Өзім IT саласы маманымын. Жас көрінсем де мен бұрыннан ұзақ уже IT-де жұмыс істеймін. Кішігірім IT сообщества белгілі адам біз деп айтсақ болады. Қазір банктердің бірінде жұмыс жасаймын. Енді осы тұрғыда бірден сұрайыншы сізден. Көрініп тұр, енді қалай еңбекқор екеніңізді, енді бұндай да спортқа кез келген адамды келе бермейді деп ойлаймын, енді өзі басым. Басыңыз бос па? Жоқ. Жанияңыз бар ғой? Жанияң бар, бір қызым, бір ұлым бар. Болды. Тамаша. Сұрақ мен қоймайым, сөйлесе беріңдер. Сөйлесе беріңдер, мен қоймайым деп. Қалжыңдай мәрине. Велоспортқа қайтадан оралсақ, жалпы баскетбол ойында, басқа волейбол ойында бойдың ұзындығы өте керек. Ал осы велоспортта бойдың ұзындығы керек пе? Әлде неғұрлым қысқа болған дұрыс па? Жалпы дене бітініне қарап бір таңдау жасалына ма? Иә. Мына шоссейный велоспортта өзі қазір жаңада жері болып жатырық дейміз де, мысалы. Этапты ешқашан салмағы 75-80 килограммдан жоғары спортсмен жеңбейді. Этап дегенде, мысалы, 20 күн бола ма, 20 күннің бәрін жеңуге общий. Ауыр болса, өйткені сен салмағың үлкен, тау, мысалы, королевский этаптары болады, таудың биіктігі набор бір күнде 3000-4000 метрге шейін бару мүмкін. 4000 деген, мысалы, Royal Tulip-тен Медеуге дейін 500 метр.
Сондайдың 8-і, да, болады. Салмағы үлкендер жең алмайды. Бірақ тағы спринтерске этаптар болады. Ол бізде түзі тегіс жол болған кезде, мысалы, соңында 20-30 секунд барлығы спринтпен қатты жүрегі тұрсады. Мұнда салмақ күші көптер жеңеді. Мысалы, бізде Астана Қазақстан командасында Кевендиш деген атақты Елшалы Банназ бар, ол қазір уже ардагерді есіп болады, бірақ кезінде өте көп жеңетін Шалбанназ болатын. Қазір де жеңіп жүреді, жақында да Польшада жеңді. Есімде болса, иә. Тамаша, енді жаңа айтып кеттіңіз, ол қызыңыз бар екен, әке екенсіз. Жаңада біз көрермендерімізге сұрақ қойған болатынбыз, қанша жасыңыздан бастап велосипед айдауға үйрендіңіз деп. Өзіңіз үйретесіз бе? Иә, менің қызымда да, ұлымда да велосипедтері бар. Ұлым 4-те, ода әлі беговел дейді ғой, екі аяқпен жүгіріп, сондай. Екеуі бірге жарысат, үйдің алдында ойнатам. Тамаша, оларға ұнайды дейсіз ғой. Оларға да ұнайды. Десі де сәл қауіптірек спорттың түрі, енді спортта қауіпсіз спорт жоқ негізінен. Ұл қызыңызды болашақта өзіңіз сияқты, осы әуесқой болсын, кәсіби түрде болсын, осы спортпен айналысқан қалайсыз ба? Егер ынтасы болса, неге жоқ, ол... Өзің таңдауы дейсіз. Жарақаттар барлық жерде болады. Бізде де бұл жерде талай құладық. Спортпен дұрыс айналыссаң, ынтасы болса, жарақат ол барлық жерде болады деп ойлайым. Дұрыс спортқа көңіл бөлсе болды ғой. Алдағы уақытта Париж Олимпиадасы келе жатыр. Сол Олимпиадаға ауыссақ әңгімемізді, біздің велоспортшыларымыздан не күтеміз, қандай сіз жалпы вело, былай қарап, әңгімеңізге қарағанда біраз сарапшы да екенсіз велоспорт жағынан. Сондықтан бір 5 лицензия ұтып алдық, бағана өзіңіз айтып отырғандай. Енді қандай нәтиже күтеміз биылғы Олимпиадада? Мен біріншіден жанкүйермін ғой велоспортқа. Енді осы тұрғыдан қарасақ, маған әрине Луценконың алтыны керек. Мен соған сенем деп айтсам да болады. Тек қана сізге емес, бүкіл Қазақстанға. Бүкіл Қазақстанға да. Сұрақ маған қойылғаннан кейін, өз атынан жауап бергеннен кейін, Луценкодан алтын күтеміз. Федоров бір жерде ілініп қала ма деген сияқты. Сондай, енді велоспорт оны, мысалы, андай спорт емес та, сен күштісің, жеңе бересің деген. Ол командный стратегияға байланысты болады. Ең мықты жеңіпаз болады деп айту өте қиын. Тамаша, десе де, енді біз өзіміздің спортшыларымыздан керемет бір жеңіс күтеміз деп айта кетейік. Және де Айдос осы жерден біздің көрермен Мансұр есімді сұрақ қойған екен, мен алыс қашықтыққа шығуға жүрек сынам дейді. Ол қорқынышты қалай жеңсем болады дейді? Алыс қашықтыққа біріншіден жалғыз шығу қиын. Қиын, және ол ыңғайсыз, бір жағынан топпен шыққан қызығырақ. Қасыңда 3-4 адам болса, олармен әңгіме айтып, жол қалай қысқарғанын білмей қаласың. Ол біріншіден. Екіншіден, артында сені еріп жүретін артыңнан бір машинада бір досың немесе інің біреуді қойып қойған дұрыс. Өйткені әртүрлі жағдай болады, дөңгелегің жарылады, басқа болады. Сол кезде саған көмек беретін, қарның ашқанда тамағыңды беретін, сондай көмекшің болған дұрыс. Шашып басын көлікке отырып, демал баласын дейсіз ғой. Жүралмай қалсаң, велігіңді машинаға салып, үйге қайтатын дәрі. Осы велосипедті айтып жатымыз ғой, велосипедті мысалға көлікте көлік жөндейтін орталықтар бар. Велосипедте де сондай орталықтар бар ма, әлде өздеріңіз жөндейсіздер ма? Жоқ, Алматы қазір өте жақсы дамып келе жатыр бұл сала. Велосипед сататын, жөндейтін магазиндер бар. Лапротим, Дакам, Виннер, олардың барлығы жақсы қызмет көрсетеді. Жуудан да, майлап беру, бір жерін дұрыстап беру, болмаса велосипед сатып алатын болсаң. Велосипедіңіздің бағасы, бір көліктің бағасымен бірдей бұлай қарап тұрсаңыз. Оның сервисі де сол автокөліктің сервисімен тең бағасы бірдей болып келеді. Қымбат болмаса келеді.
Ал жалпы біздің көрермендерімізден тағы да келіп жатқан сұрақтар бар екен. Айдос, сіздің басыңыздан қандай бір қызықты оқиға өтті? Құлап, жарақат алып болды, осы спортты тастаймын деген кездер болды ма дейді? Жарақат алған кездер көп болды, бірақ әрбір жарақаттан кейін менде бір спорт тастау деген ой болған жоқ. Біз менде болды 40 километр сағат келе жатып пилотонда алдымыздағы кісі байқамай дұрыс жүрмет, соған соғысып 4-5 адам құлаған кездер болды. Одан ешқашан спорт тастайым деп ойламайсың. Спорт тастайым деген мысалы осы сенбі күні Шымбұлаққа қарай бардық. Бірінші Алма-Арасанға бардық, одан кейін Шымбұлаққа қарай. Вот сондай моменттерде адам қиналады, өз-өзімен сөйлесе бастайды. Мынаның саған не қажеті бар дегендей. Тағы көрермендеріміз жазып жатыр екен. Алмас есімді көрерменіміз спортты таңда бағдарламасы өте жақсы ашылыпты. Құттықтаймыз дейді. Көп-көп рахмет. Және де сұрағы бағанағы енді жауап бердіңіз. Тағы да бір жауап бере кетсеңіз дейді. Бойдың қысқалығы кедергі жасайды ма дейді? Бойдың қысқалығы кедергі емес, бойдың қысқалығы ол плюске жатады. Өйткені салмағың аз болған сайын сен тауға жеңілірек шығасың. Бірінші орын алу мүмкіндігі жоғары. Енді айтысымызда, енді қазір IT саласында жұмыс істейсіз, және де хоббиіңіз ретінде әуесқой осында велоклубта барсыз. Енді болашақта өзіңіз қандай мақсат қойдыңыз осы спорт жағынан? Тек қана осы хобби ретінде айналысасыз ба, әлде өзіңіздің командалық бір мақсаттарыңыз бар ма? Мақсаттар Sunday Bike-пен, Sunday Bike-пен. Бұл тек қана жаттығылар емес, бұл сондай общество да бізде, сообщество. Барлығымыз бір-бірімізге көмектесеміз, әрқашан бір-бірімізден жақсы қарым-қатынастамыз. Осы қарым-қатынас бір жақсы достыққа айналып кету керек, ең бастысы. Басқа да жаңадан көптеген адамдарды велосипедке отырғызып, осы спорт түрі дамыса дейміз. Мұнда ешқандай бір ақшаға келген зат жоқ. Тек қана адамдардың ынтасы, ниеті. Сол жағын ғана дұрыстасақ, Қазақстанда көбірек велосипедпен айналысатын азаматтар көбейсе, және де мына қала жағынан, әкімшілік жағынан велоинфраструктура дамыса. Шетелде велосипед айдаған мен Алматыда айдаған айырмашылығы бар. Сол айырмашылық жойылса деймін. Өйткені бізде керемет таулар бар. Мүмкіндікті пайдалану керек. Туризм жағынан да мысалы үлкен Алматының плюсы. Неге біздің елімізде сондай көп күндік жарыстарды ұйымдастырмасқа дейсіз ғой? Көп күндік жарыстар. Адамдар Алматыға келіп, велосипедтерін арқалап келіп, осында велосипед айдау керек. Дұрыс айтасыз. Ал енді тікелей эфир болғаннан кейін, Айдос, біріншіден бізде уақыт шектеулі, десе де сізге уақытыңызды бөліп келіп, біздің осындай көптеген сұрақтарымызға жақсы жауаптар, нақты жауаптарын ала алдық деген ойдамын. Сол себепті көп рахмет сізге. Әлі де күтеміз, жолымыз түзу болсын әрдайым, жарақатсыз жеңістеріңіз көп болсын деп тілейміз. Ал құрметті көрермен, бізде афиша Айдара. Кімге жан күйер боламыз? Алматыда Сағадат Нұрмағамбетовті еске алуға арналған бокстан өтетін халықаралық турнирді көруге шақырамыз. Финалдық жекпе-жек 25 мамыр күні Армияшылар орталық спорт клубы оқу-жаттығу базасында өтеді. Көрермен ретінде тамашалап қана қоймай, онда өзің де қатысуға мүмкіндік бар. 26 мамыр Астанада дәстүрлі абырой раннан 2,5 және 10 шақырымға жүгіру өтеді. Басталуы 7:30-да. 25-26 мамыр аралығында Сокол автодромында дрифттен Қазақстан чемпионатының бірінші кезеңі өтеді. Әгерім, байқайсың ба, бүгінгі бағдарламада көрермендеріміз өте белсенді. Дұрыс айтасың. Велоспорт жалпы өте танымал спорт екеніне тағы да көзіміз жетіп жатыр. Өйткені көптеген хаттар келіп жатыр, көптеген ұсыныстар, көптеген әңгімелер жазылып жатыр, суреттерін жіберіп жатыр, оқытыпты көрсетіп үлгермей жатырмыз. Дұрыс айтасын, бірақ десе де құрметті көрермен, тағы да айта кетейік, алдағы уақытта әлі бір сағат уақытымыз бар, сол себепті міндет түрде сіздердің жазған жауаптарыңызға, хаттарыңызға жауап беретін боламыз, сол себепті жаза отырыңыздар әлеуметтік желілерімізге және де көрсетілген WhatsApp номерімізге. Ал дәл қазір біз кішігірім жарнамаға кезек береміз. Қатарымызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Эфирде спортты таңда бағдарламасы және оның жүргізушілері мен Айгерім Қалмұратова және де Қуаныш Құдайберген.
Қызықты ақпараттың жаңалықтар, спортшылармен сырлы да сүбелі сұхбаттар осының барлығы біздің арнамызда және біздің бағдарламамызда. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермен. Иә, бүгінгі біздің тақырыбымыз велоспортқа арналып отыр. Сол себепті, құрметті көрермен, әлі де келетін қонақ меймандарымыз бар. Өздеріңіздің сұрақтарыңызды жаза отырыңыздар және де әлі де сұрағымызды қайталап өтейік, оқитын боламыз. Қашан, қалай үйрендіңіз велосипедті айдауды? Екінші сұрағымыз, велоспорттың өзіңіз айналысып жүрген велосипедіңіздің суретін, немесе өзіңіздің сүйікті велосипедіңіздің суретін жіберсеңіз болады, және бағасын жазып жіберіңіздер. Бүгін қай көрерменімізде ең қымбат велосипед екен, соны анықтайтын боламыз. Сондықтан белсендірек болыңыздар, құрметті көрермен. Иә, дұрыс айтасын, жалпы велосипед айтайтын жан әлем бойынша сандары өте көп деп айтсақ болады. Иә, дұрыс па? Баған айтты қой, 1 миллиардтан аса велосипед бар екен. Демек, 1 миллиардтан аса адам да осы велосипедпен жақсы айналысады. Және біздің Қазақстан халқына да өте пайдалы деп ойлаймын осы велоспортпен айналысу. Әсіресе Алматы қаласының тұрғындары үшін, өйткені керемет табиғат, керемет таулар, таза ауада, қаланың күйбең тіршілігінен сыртқа шығып, кептелісінен қашып, велосипедпен жүруге өте ыңғайлы. Қаланың іші де өте ыңғайлы негізі. Қазір көптеген вело жолдар, жолақтар қалада өте көптеп салынып жатыр. Сондықтан, құрметті Алматы қаласының тұрғындары, велоспортты қолдаңыздар, велосипед сатып алыңыздар. Күн Алматы қаласының ішінде велосипедпен жүріп, экологияға жақсы бір пайдаларыңызды тигізіңіздер дегіңіз келеді. Иә, дұрыс айтасың, тамаша. Әлі де сұхбатымызды жалғастырамыз, әңгімемізді. Ал дәл қазір кезекті біз сауалнамаға кезек береміз. Велосипедінде жазымы көп. Велосипед қойып электросамокатқа көштік. Велосипед мен үшін өте жақсы құралғы және пайдалы. Маған, знаете, не ұнамайды? Потому что, когда едешь вот на велосипеде, выхлопом дышишь. Я, допустим, когда на машине еду, я чисто окна закрываю. И велосипедисты, мотоциклисты, получается, едут и всем этим дышат. Мен өзім жайып жүрген жақсы көрем. Тағы да айта кетейік, бүгін бізде велосипед, велоспорт жайында әңгіме қозғап отырмыз. Екінші сағатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Керемет қонақтарымыз, меймандарымыз болады деп айта кеттік. Сіздерден келіп жеткен керемет бір хаттарыңыз бар екен. Оны міндеттерде оқып айтамыз. Және де жаңа құлағыма редактор айтып жатыр, жігіттер жазып жатыр, Айгерім қай жақтың тумасы деп, енді бүгінгі тақырыпқа дым қатысы жоқ, жеке өзіме хабарласыңыздар деп те айтуға да болмайды екен. Мына нөмірге жазып жіберсеңіздер болады. Қой, Қызылорда қаласының тумасымын, бірақ кішкентай кезімнен осы Алматы қаласында өскенмін. Енді Айгерім, сенен тақырыпты ауыстырып, осы спортты таңда бағдарламасына қайтадан келсек деп ойлаймын. Негізі, жалпы осы велоспорт деген бар ғой, велосипед деген осы экономикаға қып-қызыл зиян екен негізі. Ойбай, не үшін? Қай жермен зиян түсінбедің? Өзің ойлаш енді. Оларға автомобиль керек емес, сондықтан автонесие алмайды, жанармай сатып алмайды, көлік жөндейтін жердің қызметін ақылы көлік тұрағын пайдаланбайды, өздері семірмейді, денсаулықтары да мықты, сондықтан да дәріханадағы дәрілер де сатылмайды. Бай қарап тұрсаң, экономикаға. Қуаныш! Қалжыңдап тұр екенсің ғой, мен деген кәдімгі де сен бір шын айтып тұр екен деп ойлап қалсам. Иә, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, Қуаныштың айтқысы келгені ыңғайлы. Ешқандай ақшада төленбейді, керісінше денсаулығыңызға пайдасы мол. Менен велоспортқа деген, велосипедке деген бір кішігірім жарнама болсын, құрметті көрермен. Махаббаттарымызды ашып отсын кәдімгідей, бүкіл көрерменмен қоса. Егерім, бұдан екі ғасыр бұрын алғаш рет ойлап тапқан кезде осы велосипедті, велосипедтің тепкісі болмаған екен. Сонда қалай? Оны педаль деп атаймыз. Ондай велосипедтер қазірде бар, бірақ кішкентай балаларға арналған. А, оны білемін, кішкентай балаларға арналған. Оларды run bike дейді. Велокат немесе balance bike деп те атайды. 2-5 жас арасындағы балалар тепкісі жоқ велосипедке мінеді де аяқтарымен жер итеріп жүреді. Бүгінде олар кең таралып отыр. Тіпті Еуропада 3-4 аяқты велосипедтерді нарықтан ығыстырып
шығара бастады. Біздің елімізде де ранбайк тебушілер күн сайын көбейіп келеді. Тіпті Астанада Қазақстандық велоспорт федерациясының қолдауымен ранбайктан жарыс өтіпті. Тамаша, я ранбайк, кішкентай балаларға көмегі көп қой расында да, я. Олардың аяғы шынығады, денесінің тепе-теңдігін сақтауына да үйренеді деген сияқты. Қазір кез келген үйде кішкентай бала болса, міндет түрде сондай ранбайк деп аталатын, яғни аяғымен ғана жүреді, я, аяғымен жүретін велосипед деп айтайықшы. Бар, деп ойлаймын, кез келген неде. Керемет, ендіше құрметті көрермен, біз кезекті арнайы сюжетке, арнайы репортажға береміз. Экраннан алыстамаңыздар. Жасым 53-те болғанымен жүрегім 25 деп соғат дейді Шәміл Ерболсынұлы. Саналы ғұмырын әскер қызметіне арнаған, отбасылы, бала, шағалы. Қазір зейнеткер, 45 жасында өмірі түбегейлі өзгерген. Қалай дейсіз ғой, ол сүйікті ісімен айналса бастады. Шайтан арбаны өмірінің мәніне айналдырып, қазір оны қасынан бір сәтке де тастамайды. Алматының өзінде бірнеше осы вело клубтар бар. Мен сонда тұрамын, тіркелгенмін. Енді ол енді мына денсаулыққа, мына салауатты өмір сүруге өте жақсы дүние. Сондықтан мына өздеріңізді көріп отырған шығарсыздар, жүрген шығарсыздар, мына қаланың ішінде өте велосипед теуіп жүрген жастар көп. Соған өте қуаныштымын. Қазақстанның солтүстігі мен оңтүстігін велосипедпен аралап үлгерген, артта еңсерілген қаншама шақырымдар. Болашаққа да көз тігіп, жол салып отыр. Мидалада жалғыз қалған сәттерін есіне алып, басынан өткен оқиғалармен бөлісті. Астанаға барам дедім велосипед. Әйелім айтты, бара алмайсың, жете алмайсың. Мен оған қарамай, жаңағы жолға шығып кетіп, 8 күнде Астанаға жеттім. Әйелім айтты, қасқыр сен жеп қоятыз. Мен айттым, қасқыр мен емес, мен қасқырды жеймін деп. Келесі жылы ұлы жеңіске 80 жыл толады. Айтулы датаға орай Шәміл Ерболсынұлы велосипедпен Ресейдің Твер қаласына барып, Большие Перемерки мемориалдық кешенінде жерленген. Ұлы жеңісте ерлікпен қаза тапқан атасының басына барып, тағзым жасап қайтқысы келеді. Алматыдан Твер қаласына дейін велосипедпен барып келу үшін толық 2 ай кетеді екен. Бұл Sunday Bike әуесқой велоспорт командасы. Құрамындағы велошабандоздардың қарасы әртүрлі. Жасы да бар, жасамысы да жоқ емес. Sunday Bike ұжымының сапы жан жаққа жүре береді. Демек жүрмеген жері баспаған тауы қалмаған. Қазақстан түгілі шетел асып, жат жұрттың да тас жолын тоздырып жүрген жайы бар. Бастысы нәтижелі. Жүлделі орындардан көрініп, жеңіс тұғырына бірнеше мәрте көтерілген. Енді жарысқа балырып, орын алып, бұл Қазақстан бойынша чемпионатта бірінші орын алдым Байқоңырда. Таразға барып, үшінші орын алдым сол кезде. Тренеріміз Евгений Александрович, өте тәжірибелі маман. Кезінде Астана Протим командасына қатысқан, талай жүлделер жеңген кісі. Сол кісі бізді жаттықтырады. Қазір команда жиналу үстінде, бас аяғы түгенделген соң үлкен Алматы көліне және Медеу арқылы Шымбұлақ кешеніне қарай көтеріледі. Бүгін бізде сенбілік ұзақ тренировка болады. Келесі аптада Шымбұлаққа жарыс болады. Соған дайындық үстінде вот. Бүгін Мабай мен Мабай көшесімен жоғары көтеріліп, қайтадан Медеуге, ары қарай Шымбұлаққа қарай барамыз. Велоспортшы атану қиын емес. Кез келген жастағы адам айналыса алады. Денсаулығында кінәрат болмаса, жас талғамайды. 87-дегі ер азамат 100 шақырым велосипед айдап, бізбен бірге жастармен айдап келеді. Велоспортшы боламын деп беліңізді бекем байласаңыз, біраз шығындалуға дайын болыңыз. Анау айтқандай, арзан спорт түрі емес. Велокомандаға қабылдану үшін кәсібиден бөлек әуесқой велошабандоздардың өзі кем дегенде 5-6 миллион теңгеге керек жарағын алады. Мысалы, Рустамның қазіргі айдап жүрген велосипеді 5 миллион теңге тұрады. Пинарелло, итальян шығарған велосипед, бұл қазір жетіп. Оның бағасы 7 миллион айналысты. Артымда тұрған велосипед, бұл Алматы қаласының бір бөлмелі пәтердің құнымен пара-пар келеді. Sunday Bike командасының мүшелері үлкен жарысқа дайындалып жатыр. Алдағы мақсат – квалификациядан сәтті өтіп, Азия чемпионатында бақ сынап көру. Аталмыш спортта жүргендердің киімі де қызық. Денеге жабысып тұрады, басына міндетті түрде каска кию керек, көзге желден, шыбын-шіркейден қорғау үшін көзілдірік,
аяққа баусыз, тағасы қатты, табаны, кедір бұдыр бәтеңке киеді. Аталған киімге шектің құны 1,5 миллион теңгеден асып жығылады. Ең басты мәселе мұны велосипедке отырған кезде орындық сіздің жамбасыңызды қажамау үшін мұны осындай эргоконтактіні жасалған памперстер алған дұрыс. Велоспорт Қазақстанда Александр Винокуров арқылы танымал болды. Астана Қазақстан ұлттық құрамасы еліміздің брендіне айналды. Бүгінге дейін бірнеше мәрте Қазақстан шетел турларының жеңімпазы. Астана Қазақстан командасы биылғы маусымда да керемет өнер көрсетуде. Жақында Венгрияда өткен турда Марк Кавендиш бастаған топ екі кезең бойынша үздік нәтижеге қол жеткізіп, Астана Қазақстан командасы екінші орынға табан тіреді. Мәссаған, бізді деген көрермендеріміз бүгін өзің айтпақшы белсенді болып отыр екен. Көп деген суреттер келіп жатыр. Қаса оның бірін көрекші, Дидар есімді көрермен жіберіпті өзінің велосипедінің суретін. Қазір режиссерлеріміз шығарса, мінекей осындай керемет. Тамаша. Бұл алматылық көрермен сияқты ғой, тауда тұрғанына қарағанда. Көктөбенің бауырайы, ажаны көктөбе көрініп тұр, иә. Дидар, енді мына велосипедтің бір бағасын жазып жіберсеңіз. Әзірге бізде қанша қай баға тұр? 150 мың теңге тұр. Әзірге бірінші орында 150 мың теңге велосипедтің суреті тұр. Енді мына велосипедтің құны қанша екенін жазып жіберсеңіз, менің ойымша бұл велосипед те арзан емес сияқты. Әрине, әрине. Енді оны не үшін біз бағасын сұрап жатырмыз? Басқа да көрермен бүгінгі тақырыпқа байланысты махаббат ашылып жатса, мүмкін велосипед алғысы келіп қалады, біле жүрсін дейік. Және Арман деген көрерменіміз жазып жатыр екен, 7 миллиондық велосипедті көріп таң қалып жатырмын дейді. Мәссаған, иә, жаңада қонағымыз айтты ғой, бір велосипеді бір көліктің құнымен теңгеледі деп. Бағана ондай да болады екен. Сюжетке қарасақ, тіпті бір бөлмелі пәтердің бағасымен бірдей велосипед те бар екен. Кім біледі енді. Бір романтик велоспортшы былай деп жазыпты. Аяғасты танысулар, сергек дене жаттығулары, сонымен қатар өмір бойы, тағы да айтып кетіңіз, сонымен қатар көптеген жерлерді аралап шықтым дейді. Велоспорттың арқасы деп жазып жіберді. Көп-көп рахмет сізге. Расында да, я, кездейсоқ біремен жолда танысу. Бірақ апырттастайын сізді деп айталасыз ба? Ол енді велосипедке байланысты сияқты. Велосипедке байланысты сияқты. Және, егер айтайын ба, алтынмен апталған, бриллиантпен қапталған велосипедті мінгін келе ме жалпы? Әрине, бірақ ондай да бола ма екен? Иә, америкалық компания 2014 жылы рамасы 24 караттық алтыннан жасалған. Мәссаған. 600 қара бриллиант. Мәссаған. 500 сары жақұт таспен әрленген велосипед жасап шығарыпты. Сонда оның құны қанша болып тұр? Құны, енді көрермендеріміз таңғалар қазір, 1 миллион доллар дейді. Мен ол 1 миллион долларға... Тоқта, қиялдауға уақыт жоқ, қазір сен қиялдамай тұрып. Ал қазір, құрметті көрермен, бізде спорт жаңалықтары. Ұлттық құрама көшбасшысының бірі Милад Кареми Өзбекстан астанасы Ташкентте өтіп жатқан спорттық гимнастикадан Азия чемпионы атанды. Спортты дамыту дирекциясы баспасөз қызметінің хабарлауынша Милад бұл додада ең көп ұпай жинаған. Биылғы сары құрлық додасындағы үшінші жүлдесіне қол жеткізген. Айта кетейік, ол осыған дейін көп сайыспен еркін жаттығуда күміс медаль еншілеген еді. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Бір жағынан қазақстандық гимнастиканың даму әлеуетін көрсетіп отыр. Әрине болмашы қателіктер болды, бірақ бар шеберлігімді салып аянып қалмадым. Сенім артқан барша қазақстандықтарға алғыс айтамын. Алматыда Медеу шатқалында дәстүрлі денсаулық баспалдағы 2024 жүгіру жарысы өтті. Сайысқа 7 жастан бастап, 70 жасқа дейінгі әуесқойлар қатысып бақ сынады. Біз бүгін осы неге 45 ұлан болып келдік. Яғни жас ұлан мектебі өзіміздің мектебіміздің және өзіміздің абыройымызды көтеру үшін. Мен осы спортты қуалай отырып, өзімнің денсаулығымды жақсартып және де зиянды әдеттерден бас тарта отырып, мен спортпен шұғылданамын. Алматылықтар үшін баспалдықпен жүгіру әр көктем сайын тағатсыздана күтетін игі шара. Осы жолы 200-ден астам алматылық пен қала қонақтары қатысушы ретінде тіркелген. Өз кезегінде жүгірушілер 100, 200, 300, 500 және 842 баспалдықпен жүгіруден бақ сынады. Мен 64-темін.
Скандинавияға қатысқаныма бір жыл болды. Денсаулыққа өте пайдалы. Марафондарға шығып жүрмін. Медеу үшін бұлаққа шығып, 10 километр қалада болғанына шығам. Осы баспандыққа бірінші раз келіп тұрым, бірақ эмоциямыз күшті болып тұр. Бәріне денсаулық, осындай спортпен айланысқанға қатысыңдар адамдар деймін. Женімпаздар бағалы сыйлықтар, дипломдар мен марапатталды. Бұдан басқа түрлі номинация бойынша белсенді қатысушылар естелік сыйлықтар алды. Аударыспақтан жастар арасында Қазақстан чемпионаты аяқталды. Жарысқа 18 бен 20 жас аралығында 178 балуан қатысты. Республикалық біріншіліктің қорытындысы бойынша жеңімпаздарға Қазақстан Республикасы спорт шебері атағы, ал жүлдегерлерге Қазақстан Республикасы спорт шеберлігіне үміткер атағы берілгендіктен әрбір кездесу тартысты өтті. Сондай-ақ ерекше көзге түскендер ересектер құрамасына алынып, биылғы көшпенділер ойындарына қатысуға мүмкіндік алды. Бір кездері аударыспақтан Түркістан, Қызылорда облысының спортшылары өзгелерге жүлде ұстатпай жүрсе, қазір өзге аймақтың балуандары да жүлденің жалына жармасып, мықтылармен деңгейлес болып қалғанын аңғаруға болады. Яғни аударыспақтағы бәсекелестіктер ғана емес, балуандардың шеберліктері де арта түскен. Жалпы даму деңгейі осы еліміздің ішінде жылдан жылға жоғарылап келеатқаны көрініп отыр. Өйткені осы уақытқа шейін, мысалы, әр облыстың қатысуына мән беретін болсақ, қазір енді облыстардың барлығы қатысып, бұның енді сапасына мән беріп жатырмыз. Яғни осы аударыспақ спортының техникалық жағы бар, спортшылардың әдіс айналарының дамығаны көрініп отыр. Тақымы мықты білікті жігіттер арасындағы біріншілік 3 күнге созылды. 9 салмақ дәрежесі бойынша жеңімпаздар анықталды. 52 келі салмақта Түркістан облысының балуаны Ұланбек Қыдырбек топ жарды. Алдымен ақтөбелік Аслан Ұлғайсынды айқын басымдықпен жеңген ол, одан кейін батыс қазақстандық Бекзат Ахметжанды тізе бүктірді. Ал жартылай финалда тағы бір ақтөбелік балуан Асылхан Аясханұлынан айласын асырды. Финалда маңғыстаулық Бақытжан жеткізгенмен кездесіп, тартысты өткен кездесуде қарсыластар бір-бірінен айласын асыра алмады. Қосымша уақытта да есеп ашылмай спортшылардың салмағын өлшеуге тура келді. Ережеге сәйкес, қай спортшының салмағы жеңіл, сол жеңіске жетеді. Таразыдағы қарсыласынан 300 грамм аз салмақ көрсеткен Ұланбек Қыдырбек чемпион атанды. Жаттықтырып жүрген Жүсіп Дархан ағайы шадырада кеп, ауылдан әкбет жаттық білеміз. Ермеге рахмет зорға кеп, бізге үйретіп құдай қаласа, қолда көрсеткен рахмет. 57 келіде ақтөбелік Нұрталап Кәрім чемпион атанса, 62 келіде түркістандық Сүлеймен Тұрдықұлов топ жарды. Сондай-ақ 68, 74 және 82 келі салмақтарда Жамбыл облысының балуандары басымдық танытып, биылғы біріншіліктің чемпиондары атанды. Олар Ринат Байқоңыров, Бекарыс Мұхтархан және Сүндетәлі Амантай. Жарыс қорытындысы бойынша жеңіске жеткендер Қазақстан жастар құрамасына алынып, биылғы Азия чемпионатына қатысу мүмкіндігіне ие болды. Құрметті көрермен, біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз және бүгінгі эфиріміздің келесі қонағы Алматы қаласы велосипед спорты федерациясының президенті Бақтияр Мамыров мырза. Қош келдіңіз. Иә, қайырлы таң дейміз. Қалыңыз қалай? Спорттық таңда бағдарламасы бүгін бізден де сұрақ болады, көрермендерімізден де келіп жеткен сұрақтарымыз өте көп. Сондықтан кез келген сұраққа дайынсыз деп ойлаймын. Ал ендеше бастайық дейінші. Алғашқы сұрағым осы 5-12 маусым аралығында Алматыда алғаш рет кәсіби велошабандоздар қатысатын халықаралық дода өтпекші. Сол шараға дайындықтарыңыз қалай жүріп жатыр? Енді қазір дайындық соңғы мәртебесіне келіп жатыр. Енді мына гостиница дейміз, барлық мына жерде Алматы, иә, жолдың сапасын тексеріп, бәрін уже енді 2 апта қалды жарысқа дейін. Дайын деп 95% дайын деп отырмыз. Тамаша, иә. Ал жалпы осы қатысушыларға қандай да бір талап арнайы қойылады ма? Иә, бұл жерде талаптар енді бізде бұл ICC деп айтамыз, қазір бұл чемпионат Азия болады. А бұның чемпионат Азияның үстінде UCI деген Международная федерация дейді ғой, орысшалап айтқанда.
өзінің талаптары бар. Жарысқа қандай жол, болады, медальдарына дейін бәрін сұхбаттасып, солармен ақылдасамыз. Және де тәжірибелі велоспортшылар ғана емес, жасөспірімдер де, параатлеттер де барлығы қатысады. Жасөспірімдер қатыспайды, параатлеттер, пара велоспорт дейді ғой, пара велоспорт қатысады. Әлде өтініш беруге бола ма? Мысалға, маған, мысалға, мен бере алмайды, да? Жоқ, тек қана бұл жерде енді лицензия, кәсіби лицензиясы бар спортшылар ғана қатысады. Енді бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, осындай веложолақ салынып жатыр деп, енді осы жарыс барысында мәре қай жерден басталады, сөре қай жерден бітеді, сол жағында айтып кетсеңіз? Енді біз Алматыда өте машинаны тығыз болғандықтан біз Алматы арена деп Алматы арена деп не старт финишті сол жерден таптық. Жол жарысы Сайна қазір жаңа Сайна деп сол отыр енді. Разделка дейді ғой, тайм триал деп біз ағылшынша айтамыз. Бір жолмен өтеді, 40 километр болады. Жол жарысы индустриальная зона дейді. Индустриальный Алматы аренадан старт алып индустриальная зонаның ішіне кіріп оны үйтіп неге істедік, өйткені біз біздің қаладағы тұрғындарды да ойладық. Кедергі болмайды дейсіз ғой, кедергі болмайды, кептеліс болмасын, кедергі болмасын ертең. Ол арнайы салынған жол ма қазір? Жоқ, арнайы салынған, бізде арнайы салынған велоспорт жарысы тек қана жол, кәдімгі жол жарысында өтеді. Бізде арнайы велоспорт, велоспортқа арнайы салынған жол ондай жоқ. Ондай ұсыныстар жоқ па? Ондай ұсыныс. Өйткені жиі өтеді Алматы қаласында. Жоқ, өйткені негізі әлем тәжірибеде ондай арнайы жол жоқ. Барлық жарыстар, мен Тур де Франс, қазір Джиро де Италия, оның бәрі кәдімгі жол. Жолда болып жатыр. Жолда болып жатыр. Тамаша. Жақсы, ал енді жаңада айтып кеттік, таулы жерлерде де болып жатады. Жаңа өзіңіз айттыңыз, 40 шақырым. 40 метр. Ал қанша уақыт аралығында жүріп өту керек? 40 шақырым бір сағат, бір сағаттан астам, бір сағатқа жетпей, енді ол кім әрқайсы өзінің күшіне қарайды. Ал қазір нақты қатысушылар саны бар ма? Нақты қатысушылар саны 600-ға жуық, 543 пара велоспортпен қосылды. Бірден осы жерін айтып кетейік, осы 5-ші және де 12-ші маусым аралығында сәл кептеліс болуы мүмкін деп. Осы шама қатысушы қатысатын болса, одан кейін міндетті түрде жанкүйер болайық, құрметті көрермен, спорт сүйер қауым. Жанкүйер болайық, бірақ жаңада жанкүйер болуында қауіптерін айтып кеттік біз. Жаңада плакаттары болады, қолдарында ілініп кетіп құлап жататын кездері болады. Сол себепті одан кейін жолға жүгіріп шығатында болады, бір сыйлығын бергісі келіп, немесе суын бергісі келіп деген сияқты. Құрметті көрермен, сол себепті құлақтарыңызға алтын сырға жанкүйер болайық. Бірақ жаңағыдай мәдениетті бұзбай, барынша жолдан кішкене алыстау болып дегендей қолдау көрсетейік енді. Бақтияр мырза, енді жалпы осы велоспорт спортына қалай келдіңіз? Өзіңізде велошабантоз деп айтсақ бола ма, болмай ма? Мен өзім велошабантозмын, 12 жасымнан қатысқам. Тамаша. Шымкент қаласын туылмасым өзім. Біздің уақытымызда бұрында мектепте сабақ болатқан кезде тренерлер кіріп айтатын, осындай кружок бар, келіңдер велоспортқа деп. Сол кезде біздің тренер енді сәл алдады, енді ол кезде. Мен өзім футбол жақсы көретін. Велоспортқа енді қалай келгенімді айтып берейін. Тренер келіп, бізде кожаный доп бар, келіңдер футбол ойнаймыз деп, екі ай футбол ойнады, одан кейін екі айдан кейін велосипед бергеннен кейін, ағай, бұл не үшін дегенде, бұл велоспорт кружок, бұл жерде велоспорт үйрену керек дегеннен кейін, мейлі велоспорт болса велоспорт деп, сөйтіп велоспорт деп, 30 жасыма дейін. Біраз жетістіктерге жеттіңіз, қазір федерация басшысы болып отырсыз, сол кездегі тренерлардың алдап апарған. Рахмет айту керек шығар осы кезде. Енді қазіргі таңда осы мектеп балалар арасында насихат қалай жүріп жатыр? Осы велоспортқа тарту солай барып кіріп шығып, мен де естіген жоқпын, сол үшін де сұрақ қойып жатырмын. Насихат қазір енді бізде
Алматы қаласын алтын болсақ, мен енді Алматы қаласын федерациясының президентімін ғой. Алматы қаласында енді әкім, Алматы әкімшілік спорт жағынан, спорт басқарма жағынан енді бізде модернизация дейді, бұрында енді ондай болмаған. Енді-енді қазір көмек болып, кішкентай балаларды тартып, велоспорт 2 жастан 90 жасқа дейін қатысуға болады. Бега-вел дейміз. Енді сол насихатты жеткізу, сол кішкентай балаларға жеткізу қазір сәл қиындау болып отыр бізге. Мысалға, мен жаңа айттым ғой, мектепте бұрында тренерлер келіп, жаңа директормен сөйлесіп, директормен сөйлесіп, кіріп насихатын жүргізуге болатын еді. Қазір мектепке сәл қиындау отыр кіруге, тренерлер сұрап бір олар. Ал мектеп бағдарламасына енгізу жағына негізі дұрыс сияқты менің ойымша. Өйткені мектеп бағдарламасында осындай спорттық жаттығулар болса, велоспортқа арнайы үйірмелер болса, негізі көп балалар егер жабық стадион болатын болса, ол болады. Егер мынау жолда үйренбегеннен кейін дорожные правила дейміз. Әрине, ол деген әр мектептің өзінің жаңа қоршауға алынған стадиондары болады, сол жерде үйретсе де болады. Енді мен мына жерден сұрақ қойып кетсем, өзім жаңа эфир басында айтып кеткен болатын, кішкентай кезімде 4-5 сыныпта оқимын, велосипед айдаймын деп аяғымды сындырғам. Содан кейін велосипедке қарай алмай, қатты қорқамын. Енді тренажерный залда ол енді ешқандай несі жоқ, құламайсың, жарақат алмайсың, ол жарайды. Ал былайынша мен үшін қандай кеңес берер едіңіз? Қандай велосипед алу керек? Өйткені бүгінгі эфирден кейін кәдімгідей өзімде жаңағы айтып жатырмыз ғой, денсаулыққа жаңағыдай пайдалы, пайдасы зор деп жатырмыз. Сол себепті қандай велосипед алған дұрыс? Енді менің совет дейді ғой, айтатыным бір қымбат велосипед алудың қажет жоқ. Бірінші үйреніп алуыңыз керек. Бірақ велосипед алғанда каска, велосипедный шлем дейді, каска бірге жүру керек. Бізде велоспортта қорғансаң сақтайды дейді. Сондықтан да оны үйрену үшін қаланың бір, қазір айтып кеткен Алматы аренаның өзінің артында үлкен площадка бар, сол жерге барып үйренуге болады. Көлік аз жерде, қауіп аз дейсіз ғой, сол жерлерде. Спорт велосипедінде жаңа машинадағы сияқты енді скорость бар ғой, оны да үйрету керек. Өйткені бізде таулы аймақ бұл жерде Алматыда. Сондықтан да велоспорт енді сәл қиындау спорт, бұл спортқа көбісі келе бермейді. Қауіпті спорт. Қауіпті спорт, иә. Сондықтан да үйренгеннен кейін Бақтиярымызда енді біз бағана келген қонақтарымыздан да сұрадық, көрермендерімізден де сұрап жатырмыз. Енді велосипедіңіз бар сіздің өзіңізде. Бағасын айта кетсеңіз, қанша велосипедіңіз бар, қанша тұрады сол жағынан? Менің велосипедім 4 миллион тұрады. Не деген? Бағалар. Не деген бағалар? 150 мыңнан бастаған сияқты етіп қой. 4 миллион тұрады ол велосипед. Енді мен қатты қымбат деп айтпаймын, одан да қымбат велосипедтер. Орта бағадағы. Иә, орта бағадағы велосипед. Одан да қымбат велосипедтер бар. Қазір енді өзіңіз көбінесе велосипедпен жүресіз бе, әлде көлікпен бе? Велосипедпен бір сағынып бір жұмысқа баратын кездер бола ма велосипедпен? Велосипедпенен жұмысқа баратын ондай жоқ бізде. Бізде велосипед тек қана тренировка. Жаттыруға шығамыз, былай бітіп қаланың ішінде велосипедпен жүрмеймін. Самокатпен жүремін. Тамаша, велосипеді бар, бірақ самокатпен жүремін. Самокатпен қанша тұрады. Жоқ, қаладағы ақыл самокаттар депші. Жақсы, рахмет, Бақтияр Мырза, сізге көп-көп енді көрермендерден келген сұрақтарды қояқ десек, сіз оларға жауап беріп қойдыңыз. Қай жақта шынуға болады, Алматы аренаның артында деген сияқты. Қай жас аралығында 2 жастан 90 жасқа дейін деп те айтып кеттіңіз. Енді алдағы олимпиада чемпионатында, енді біз Азия чемпионатында үлкен жетістіктер, жеңістер күтеміз, сіздерден сәттілік тілейміз. Тағы да қонақта күтеміз.
сіздерді келгеніңізге көп рахмет деп айтамыз. Күніңіз жақсы өтсін. Ал құрметті көрермен, дәл қазір бейне материалға кезек берейік. Кішкентай кезден жаттығады бізде. Қазір бізде дайындық, халықаралық республика дайындалып жатырмыз. Сол балаға үміт артамыз. Несі жағынан, ойын жағынан әдемі ойын көрсетеді. Тырысады бала, соны ана қалай айтсам болады. Теннис кортқа шыққан кезде өзі беріліп ойнайды. Беріліп ойнаған ойыншы көзі жанатты, көп нәтижеге жетеді. Сол балаға үміт артамыз. Кішкентай кезінде маған анам келіп, мені тенниске апарды. Сол кезде ол маған ұнап, мен ойнайын бастым. Ментал жағынан қарасақ, балаларымның мақсат қоюына өте сондай мақсат қоя біле алады. Денесі жалпы бұлшық еттері жақсы шығынығады. Сосын олардың тәртіпке бағынып жүрген кезде өз киімдерін бала болғандықтан өз киімдерін өздері жақсы қарайды. Стиркаға да өздері барлық киімдерін салады. Ол жағынан маған ана ретінде өте көмек үлкен. Мен өзіме қойған мақсатым балаға күн тәртібін меңгеріп, өз-өзін сенімді болып өскенін қалаймын. Сондықтан егер де ол болашақта үлкен спортсмен болайын десе, мен тек қана оны қолдап, әрқашан қолдау көрсетемін. Теннис ракеткаларым өте көп. Менің ракеткаларым 4-5. Сол мен арманым ATP турнирлерде қатысып, сол жердегі Алькараспен және басқа теннисистлермен ойнау. ATP-ден Елена Рыбакина мен Бублик. Олардың характері өте мықты және олар өз характерін көрсетуге қорықпайды. Құрметті көрермен, біздің эфиріміз, бағдарламамыз ары қарай жалғасын табады. Бізде келесі қонақ, саяхатшы, велоспортшы, экстремал Александр Габченко. Да, добро пожаловать, доброе утро. Как ваше настроение? Өте жақсы. Өте жақсы. Тамаша, я құрметті көрермен, бізде енді алғаш болып тұр, орысша тілде жауап береді, сондықтан мархаба. Я. Что вам двигало попытки преодолеть озеро? Это же на самом деле очень необычный способ прославиться. Ну, вы имеете в виду ледовый велозаезд, да, HSS Challenge. Да. Ну, это действительно была уникальная экспедиция, смысл которой проехать, преодолеть озеро Балхаш по льду. Ну и, в принципе, мне это удалось. Я преодолел 250 километров за 5 суток в автономном режиме, без, так сказать, в одиночестве в полном. Да, в этом заключалась как бы основная интрига, насколько это возможно. Да. Это возможно. Ну, на самом деле, да. О, достаточно долго. Дело в том, что я впервые эта мысль мне пришла еще в 2006 году, и я потихоньку как бы об этой идее думал, потихоньку как бы к ней рос и в какой-то момент уже оказался так достаточно сформирован как атлет, как путешественник для того, чтобы сделать эту попытку, ну и вот. А вот на самом деле, если так посмотреть, вы один. Да. Это же опасно. Вы как могли один? Это же, ну я понимаю, это для вас как адреналин, да, как я поняла? Или просто хотели для себя что-то доказать, что вы это можете? Или прославиться можете. Как вы пришли к этому? Нет, знаете, это же не единственная моя экспедиция. Я достаточно уже более 20 лет как бы занимаюсь путешествиями в жанре аутдор, на природе, за городом. И какие-то экспедиции автономные мне уже до этого момента были хорошо знакомы. И здесь это не была моя первая такая экспедиция автономная. Другое дело, что она была сольная. Да, я был один. И здесь, конечно, требовалась определенная такая ментальная подготовка, также тактическая, техническая подготовка, нужно было подготовить велосипед, себя к холодным условиям. Но все это я как бы так потихоньку делал в течение достаточно длительного периода времени, может быть, несколько лет. Там у меня был опыт зимних ночевок, был опыт в горах зимой.
в одиночестве я оставался. И потихоньку я как бы подошел к тому, что я заявился вот на этот проект и поехал его. Браво. А сейчас к чему вы готовитесь сейчас после Балхаш? Сложно сказать. Видите, с тех пор прошло уже 4 года. После этого у меня тоже были интересные экспедиции. В 2021 году я в составе, в команде из 5 человек, причем у нас было там 3 мальчика, 2 девочки, мы на сабордах, это такие, знаете, надувные доски, проехали по горным рекам Каркара и Кеген. И приехали вот в Бестюбинское водохранилище. Тоже это уникальная экспедиция. Прежде никто не сплавлялся по горным рекам на сабордах в Казахстане. Так что, в принципе, я потихоньку как бы веду такую свою коллекцию неординарных путешествий. Отлично. Вот скажите, пожалуйста, вот когда сольно даже вышли, в целом, иногда бывает такое, что вы на костре готовите, да, сами? Нет, ну в данной ситуации, если мы говорим про ледовый велосипед, конечно, нет. Никаких вариантов готовить на костре, потому что на льду деревья не растут, да. Конечно, я был полностью... На экспедициях? Ну, я стараюсь, честно говоря, не использовать, не рассчитывать на костер как источник жизнеобеспечения. Да. Это годится для какой-то романтики, но не годится для серьезных походов. В серьезном походе все равно это какой-то автономный должен быть источник, там либо газ, либо какое-то жидкое топливо, которое ты с собой несешь. Костер это годится только для романтики. Плюс у нас вокруг Алматы это все территория национального парка, законодательно запрещено жечь костер, поэтому... Я стараюсь соблюдать законы. Правильно. А у вас вот есть тур? Ну, я хочу вот с вами путешествовать. Я смогу? Да, в принципе. Возьмите его с собой. Возьмите меня с собой. Зачем? Ты же обузой будешь. Нет, гипотетически это возможно, конечно. Для наших вот граждан, вот алматинцев. И в целом даже можете сейчас... Посоветовать те, кто сейчас, кто знает, тоже захотят, как вы сольно, скажем, получить адреналин и выехать, да? Что бы вы им посоветовали бы? Что сложно, что нужно, а что не нужно? Невозможно дать какой-то короткий совет для того, чтобы сделать какие-то уникальные вещи. Ну, конечно, начинать надо с малого. Это как, я не знаю... Как в шахматах, мы сразу гроссмейстерами же люди не становятся, они начинают там Е2, Е4 и потихоньку там со школьных лет. Примерно то же самое и в жанре наших путешествий. Если человек хочет дорасти до такого уровня, ему нужно потихоньку с мелочей по чуть-чуть начинать, с выходов каких-то однодневных. После однодневных уже ходить с ночевкой на одну ночь, на две, и потихоньку опыт будет как бы прибавляться и... Человек будет там очень много нюансов. Это такой сложносоставной, сложнокомпонентный вид деятельности, когда нету никакой школы, где тебя научат, нету никакого университета, где есть готовый алгоритм действий. Поэтому здесь. Поэтому мы пользуемся случаем сейчас, спрашиваем у вас бесплатный совет, пожалуйста. Ну, тогда вам нужно было пригласить меня в 6 утра, и чтобы мы сидели до 5 вечера, я вам все рассказывал под защитой. Мастер-класс. Меня или нет? Ну, конечно, это возможно, да. Возможно. Да. Можно научиться, да? Еще вопрос. Да. Вы сказали, что один выехали вот в поход, ну, в озеро Балхаш. А кто вас там снимал? Да, вы, оказывается, были не одни. Есть видео, мы видели, прекрасный. Может, вот сейчас есть, показываю. Есть полноценный, да, есть полноценный фильм, который так называется «Ледовый заезд». Ну, смысл в чем был? В основном снимал себе, конечно, сам. То есть у меня была экшн-камера, я ее, значит, с собой вез, я какие-то кусочки там где-то ее ставил на штативчик и сам себя снимал. В основном это было так. Но, конечно, мы использовали дрон и использовали опытного видеографа на старте и финише, потому что есть возможность. Мы приехали на старт, там мы как бы развернулись, потом я стартовал, попрощался с ними, потом мы наметили точку, где мы с ними пересечемся. Через два дня в районе там города Балхаш я подъехал к ним, там отдал флешки с видеоматериалом, забрал новые, батарейки забрал, и снова мы расстались. И вот так мы решили эту проблему. А дальше вас сопровождал, получается, дрон? Ну нет, как он сопровождал? Вот мы пока виделись, пока мы были в зоне вот только видимости. Только тогда и снимали. Мы, как бы, да, тогда и была возможность, чтобы он мимо меня полетал. Вот так. Круто. Какие планы? Ой, много у меня планов, знаете, я пока как бы тареть не собираюсь. Но сейчас тоже не готов прям так раскладку дать. Конечно, хотелось бы еще попутешествовать. Весной я был в Непале, мне так понравилось. Я ходил в трек вокруг Аннапурны.
И я подумал, что, блин, классно этот маршрут с детьми пройти или какой-то другой маршрут с детьми. У меня сейчас детишки там 9 и 11 лет, как раз они уже такие готовые. Я думаю, вот какой-то такой, может быть, маршрут пройти. Отлично. Вот. Сейчас в данный момент с Узбекистана нам пишет наш зритель, узбекистан Салем. Узбекистан. Да, задали вопрос вам. Спрашивают, Александр, вы планируете в других регионах, ну, посещать другие регионы? Да. Ну, я, да, вообще, я посетил уже 35 стран на планете Земля, и какую-то часть из них это были именно такие экспедиции на велосипеде или пешком, ну, нетривиальные, скажем так. Поэтому, да, конечно, это мне интересно, и я постоянно, как бы сказать, в эту сторону смотрю, выбираю какие-то интересные маршруты. А вот 35 стран вы говорите, а где вам больше было, ну, комфортно, я хотела сказать, по кайфу? Вот, скажите комфортно. Это, пожалуйста. Ну, знаете, можно разделить здесь ситуацию, когда я целенаправленно ехал какую-то интересную, какой-то поход или экспедицию, и те ситуации, когда я просто, ну, как сказать, путешествовал без четкого плана. Потому что в походе или в экспедиции, как балхаш, у тебя всегда есть четкий план, всегда есть жесткое расписание, и ты стараешься его придерживаться, потому что ну, это как базис, это очень важно. А бывает бывают такие поездки, когда ты просто в режиме такой путешественник, что увидел, там туда и пошел. Вот у нас была такая экспедиция с детишками и с женой на остров Борнео в 17 или 18 году. Это достаточно дикие места, до сих пор там еще, там, ну, как я не знаю, насколько вам объяснить, еще 40 лет назад там люди людей ели. И такой там абсолютно такие дикие места, классные. И вот мы с детишками, там с женой, там тоже у нас был такой свободный режим. Мы приехали там в один городок, посмотрели, там, пошли в джунгли, там залезли, там куда-то там сходили. Потом нашли в другом городе лодку, поехали, сплавились по бурной речке с детишками тоже. Ну и вот это было очень кайфовое такое путешествие. Мы там 30 сколько-то дней пробыли. Ну, вот. Там действительно я кайфанул. Но это не отменяет того, что мне нравятся какие-то серьезные, суровые задачи, которые, ну, тоже как бы вообще сделали меня как путешественника, воспитали. Я тоже от этого получаю много удовольствия. Конечно. Вообще любой вид путешествия, он влияет на человека в лучшую, на мой взгляд, в лучшую положительную сторону, развивает его. И уже дальше, в зависимости от того, насколько сложная была экспедиция, ты можешь как бы подрасти над собой для какого-то следующего шага. Вот ну, так мне кажется. Ну, исходя из этого, я хочу спросить, наверняка есть такая история, что где-то вы боялись, скажем так, за свою жизнь, боролись с чем-то, может, где-то было страшно, тем более, говорите, в джунглях вы еще были. Ну, знаете, тут правильно, как сказать, если человек не боится, то он или дурак, или уже покойник. Поэтому здесь правильнее сказать, что всегда должен страх помогает тебе решать какие-то текущие сиюминутные жизненные ситуации, когда ты, ну, чтобы не напортачить, грубо говоря. Вот можно конкретно вот самый рисковый момент рассказать? Ну, вы знаете, может быть, я слишком хорошо готовлюсь к своим экспедициям, но у меня таких моментов практически не бывает. Да. Нет, ну, хорошо, вы сказали, начали еще столько-то лет тому назад, что вы аж посетили 35 стран. Вот, наверное, вот начальные этапы, скажем так, может, тогда как-то, потому что у нас есть зрители, которые хотят только начать. Бывают такие ситуации, когда все идет не по плану, но от тебя мало что зависит. Вот буквально в том году у меня было с коллегами восхождение, несложный маршрут, там 3А мы пошли этот маршрут, ну, в альпинизме категории там от единички до шестерки. Мы пошли несложный маршрут 3А, и напарник, он как бы завесил там, сделал такую точку страховки, но недостаточно как бы убедился, что она надежная. И мы в итоге все на нее повисли, на эту страховку, и сдернули этот валун на себя. И вместе с ним все вниз покатились. Ну и как бы в такой ситуации, что от меня ничего не зависит. Хотя я чувствовал внутренне, что вот, блин, что-то у нас идет не по плану, что вот сейчас вот... Вот, ну, не надо мне доверять, как бы, вот, ну, я видел, как бы, что насколько вот... Ты сам этого не сделал. Я чувствовал, насколько, как бы, здесь вот он беспечно, что ли, подходит к этой ситуации. И чем закончилось? Ну, закончилось все хорошо, там, никто все не умер. Все живы, здоровы. Да, все живы, здоровы, но в целом у меня вот было, как бы, вот это чувство, и когда я понимал, что вот сейчас у нас что-то уже идет не по плану, что мы где-то вот сейчас провалимся, но и помешать я, как бы, получилось можно не вздохнуть. Мог. Аж, пока вы рассказывали, вот, действительно, мне аж страшно стало. И помешать я не мог, потому что
что это был, ну, это не я делал, а как бы другой человек, которому я должен в связке доверять. Вот такая история. И как бы, ну да, иногда такие истории бывают, но тут уж, как говорится... Я осы тұрғыдан біздің көрермендерімізге айтқым келіп отыр. Міне, қазір ғана Александр айтып кетті, осындай қауіпті кездер болып жатады. Яғни біреуге сеніп, ол жасады дегенге көзіңізді жеткізбей тұрып, осындай экстремалды дүниелерге барудың қажеті жоқ. Өйткені ол сіздің денсаулығыңызға, жалпы өміріңізге деген қауіпі көп болады. Да, еще раз. Вот спрашивает у нас зритель, да. Что скажете про электровелик? Да. Арман, да, наш зовут. Зритель спрашивает. Привет, Арман. Ну, электровелосипед – это очень широкая тема. В принципе, как транспортная функция, электровелосипед хорош. То есть в городе для людей с малым, для маломобильных людей, для людей там, ну, уже пожилых, электровелосипед – отличный транспорт, отличное средство передвижения. Потому что не устаешь или? Ну, он потому что компенсирует. Да. Там электровелосипеды тоже бывают очень разные. Бывают ситуации, бывают электровелосипеды, когда ты все время должен крутить, просто моторчик тебе помогает, как бы подкручивает, делает усилия твои меньше. И это более спортивный вариант. Бывают велосипеды, когда он практически как мотороллер тебя везет, тебе даже педали крутить не надо. Поэтому это очень широкий спектр. Как бы, когда мы говорим электровелосипед, надо понимать, что конкретно мы имеем в виду. Вот, кстати, кадры с Балхаша. Да. Надо понимать, что мы имеем в виду, когда мы говорим про электровелосипед. Но в целом я расцениваю как очень хорошее изобретение человечества именно для города, как средство микромобильности, когда ты можешь просто быстро там из точки А в точку Б попасть, и это не занимает много времени, это дешево, это эффективно, да, это мимо пробок. Это хорошая штука, я категорически за. И вот отлично. У нас вот уже спрашивали у всех гостей наших и у зрителей спрашивали, вот сколько стоит ваш велосипед? Да, и сколько их в целом? Да, и сколько? Я боюсь разглашать эту информацию. Почему? Почему? Но, нам уже говорили будут, про 7 миллионов, 4 миллиона и 150 тысяч тенге. Ну хорошо. Но у меня достаточно широкий спектр велосипедов, у меня их несколько. Это они ясно, по да. задачам, условно говоря, это как болид гоночный и как трактор. У меня вот в этом спектре есть несколько моделей, и цены тоже разные. Там есть там в районе миллион, полтора, это в принципе... Ну нет, у меня нет самых дорогих каких-то моделей, там супер топовых, они мне ни к чему. Ну, в среднем вот миллион, полтора миллиона. А сколько это... у вас их велосипедов? Ну вот я же сказал, в диапазоне от трактора до гоночного болида у меня, в принципе, есть несколько. Ну вот если делить велосипеды. Вы говорите несколько, я спрашиваю конкретно просто. Ну есть для города. Есть нюанс просто, я их как бы периодически там как-то делаю реновацию, что-то разбираю, разукомплектовываю, поэтому у меня еще такая ситуация, когда у меня груда запчастей, из которых, может быть, собрать еще два велосипеда можно. Получается, вы сами вот планируете поездку, потом вот запчасти вот собрали, потом велик вы сами соберете, потом дальше, да? Ну, так тоже можно примерно получается. Велосипеда нету. Есть утилитарный велосипед для города, который я вот езжу по делам на работу. Есть такой велосипед. Есть велосипед для тренировки, чтобы там на скорость где-то ездить. Да, легкий карбоновый. Потом есть велосипед для бездорожья, горный велосипед Hardtail. Потом есть велосипед с жирными шинами, такой, который годится для тяжелого бездорожья, как типа трактор, вот как для Балхаша, да. когда снеговые условия, песчаные условия, вот еще велосипед. Потом у меня семья большая, у меня есть велосипед жены, велосипед старшего ребенка, велосипед младшего ребенка. Супер, там супер. У нас, короче, спортивная семья, велосемья, да, скажем так. Огромное вам спасибо, это было вообще прекрасно. Такими экстремальными историями, скажем так, сегодня прям подняли нам и настроение, и, с другой стороны, чуть мурашки пошли по коже. Поэтому спасибо вам за уделенное время. И в целом желаем вам здоровья, рахмет, удачи, Сергей. Чтобы всегда у вас рекордов. Были ровные дороги, без происшествий, скажем так, вот хоть и в джунглях, идея. Скажем, да, поэтому удачи во всем. Ал, хурметті көрермен, әрмен қарай қазақшамызды жалғастырып, бізде афиша айдары. Кімге жан күйер боламыз? Алматыда Сағадат Нұрмағамбетовті еске алуға арналған бокстан өтетін халықаралық турнирді көруге шақырамыз. Финалдық жекпе-жек 25 мамыр күні армияшылар орталық спорт клубы оқу-жаттығу базасында өтеді. Көрермен ретінде тамашалап қана қоймай, онда өзің де қатысуға мүмкіндік бар. 26 мамыр Астанада дәстүрлі Абырой Раннан 2,5 және 10 шақырымға жүгіру өтеді. Басталуы 7:30-да.
25-26 мамыр аралығында Сокол автодромында дрифтен Қазақстан чемпионатының бірінші кезеңі өтеді. Қуаныш, айтшы, бүгінгі біздің бағдарлама қалай болды саған? Меймандарымыз. Керемет болды, өте қатты ұнады. Өзім бағанаға айтқан сұрақтарымның барлығына жауап таптық, көрермендерімізде тапты. Және бізде қазір ең қымбат велосипед қанша болды өзі? 1,7 миллион тұрғой деймін сол, 4 миллион. Бірақ енді бұл кісілер көбісін ашып айтқан жоқ деп ойлайым мен. Себебі бір қонағымыз айтып қалғандай, менің бір велосипедім, яғни бір көліктің бағасымен тең деп жатты. Сол себепті өзің велосипед 7 миллион теңгеге сатып аласың? Жоқ, алмаймын. Оны қоясашы, мен маған керісінше жаңа айттым ғой, қорқынышымды басуға кішкене бір қадам алдыға бастым деп айтсам болады. Себебі қорқып қалған кезінен жаңа айтты, велосипед алып керемет бір жерлерден дайындалсам болады деп. Қорқпай қойсаң болады. Бүгінгі бағдарламамызда осымен аяқталды. Бірақ жаңа айтып кетейінші, кішкене алғаш рет орысша эфир жүргізді, қателеріміз болып жатса көздеріңізді жұма қараңыздар. Сол бүгінге бізде осы тақырып керемет ашылды деп ойлаймыз. Көп көп рахмет. Амандықпен қауышайық, құрметті көрермен. Ертең жүздескенше сау болыңыз.